Бля. Extra action game. Aynen alırız olaydı zirtki. İnternet bunu. Возможно, я сейчас тоже не могу. Сколько там Wi-Fi? Жақсы ма ол өткен? Вот зека, вот залты. Сондай бұл. Онда не ойна алмай жүр. Лоббиға келсең жүзен. Қазір бір Wi-Fi қалған көрейін. Wi-Fi ақсат қосылған екен ғой. Расслаб. Көрдің ма? Бүгін енді мен кірейін енді 4 карта аладым. Я командаға. Десең Олханмен әсет тұр ғой оған. Неліктен өткен. Әрейсен кіресе ма? Маған да жеш болды. Тұрып қалды ғой солай. Стойк свалист. Анан. Кірмей қойсын жатып па. Мен қарап басқа да тұрып қалды. Әне? Демалу арасында демалуды көкегі барып кетті. Размер 34. Асат. Так да Eka? Okup kaldım 14-15.
ала жатсаң. Перчаткадан да, о, жаңағы ана бір перчатка ойнаған кезде бес очко ізде қалды. Қазір лоббиде шығамын. Кеттім. Үміт. Ja, Все, удачи. куда тебе? Жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Да, уже ашық. 360 UC неше сом, да, 360 UC жігіттер. 360 емес, 355 UC бар, 51 мың сомға жігіттер. Бір грот, что там? Бірінші эксклюзив ұйғылықтары келді бізге. Жігіттер, бізде уже тайын. Все готово. Сіздер тайынсыздар ма? Так, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам, Айгүл Буниязова. Так, лайк басамыз, го жігіттер, да, лайк басамыз жігіттер, қолдап отырамыз. Бека Кірбубука, қалай, брат, жақсы жігіттер, баршаңызға ассалаумағалейкум, мен кіріп өткім. Так, біздерде уже тайын, все готов. Сіздер тайынсыздар ма жігіттер? Қалай амансың, жақсы, 17. Это Юго, да, Юго, что там? Так, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам, брат, қалайсыз, әммеге сәлем, сіздерге үмет, рахмет жігіттер, әммеге үмет, да, бірінші ойын жігіттер. Қазірде қалайсыз брат, жақсы. Ассалаумағалейкум, алейкум ассалам, Хаммет Тамари, что там? Жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Тарғыл, давай жігіттер, уже бізде тайын ғой әмезат. Қайда біздің легендалар? Бізде уже жігіттер ID пароль бар, бірақ телеграмда жазын. Ответ қайтар уақыт болмады саған. Жағы көрдім.
бірақ сен талап еткен заттарыңды алып бере алмаймын. Өзің селфаңша істей бер. Жігіттер, давай, 30 лайк, жігіттер, уже тайын ғой бізде. Кеттік. Жігіттер, давай 30 лайк, уже. Жігіттер, давай, 30 лайк, жігіттер, 30 лайк, сразу. Жігіттер, сразу асап берем. Да, өзірлік бересің, жігіттер, басқа. Давай, бір лайк, жігіттер, сразу. Да, молодец, жігіттер, қатушы. Құрметтесіздер. Олап отқан жігіттер, бәршіге рахмет. Кеттік, кіреміз. Кеттік. Дай, Алишар, кеш қап қойдың ғой. Алишар, ертір тастамайсың ба? Так, жігіттер, кеттік. Брат, жіберің телеграмда ана Тезаның видеосын. Қайсы видеосы керек саған? Жігіттер, уже игрокlarımыз тайын бізде. Что там, Ахмет, не істеп жүрсің? Амансың ба? Давай, жігіттер, уже тайым бізде. Кеттік. Так. Уже 64. Бізде. Шеғасымыз керек, жігіттер, тез. Да, жігіттер, уақыт 21:22 дегенмен жігіттер, уақытқа қарамаймыз. Оғада біздердің игрокlarımыз актив. Тез бастан кетеді, жігіттер. Так. 13. Акс, фул. Молодец, экзе бар, тема фантес бар. Да, жігіттер, езілден актив бізде 707, ВЗФ, АК-47, фул. Да, X4 игроклар да бар, эксклюзив да бар, FS да бар бізде. Мистер командасы игроклар да бар. VG да бар, КК да бар, RX да бар, жігіттер, RXS. Әмді DSS ба, қалай? О, таза қылан ғой бізде. Тем қарекең ба, жігіттер. Да, уже бастан кетті ойларымыз. Жігіттер, тез. Арға жету керек. 18 слот, 13 урок өткәй, қатырасың сен де. Да, баста жет.
жігіттер. Айтпаймыз әлде ешкімге, өзінен ұстап алыңдар. Так, бізде бәрі жақсы. Вот секундочку. Как там, блин? Ассалаумалейкум, амиге. Ами өзінің командасында ойнасын. Білесіз. Да, ами өзінің командасында ойнау керек жігіттер. Түсетінде бар. Тазадан келгендер бар жігіттер. Олардан түсіну керек, кейде білмейді. Так. Давай дальше, жігіттер. Лайк, изи, жігіттер. Кеттік. Рауан дегенді көрсетші. Яқшы, таңатар. 097. Қазір көрсетеміз. Так, азалы көпкеші болам. Одан кейін дальше басамыз. Ақшы қыламыз қолғайна. Так, бізде жігіттер. Еуроқарымыз тайын. Азы көрсетем жігіттер, әдуші. Так, жігіттер, бізде уже игрокlarımız таян. Миллион игроклар, кем пареке, ДСС. Так, бізде. Все. VIP 13. Посяв, Уфа, самурай жігіттер. Так. Hazırda jigger. Чуть-чуть темізі. Да, мобильный не алып кеткен ғой жігер, айтылды. Күші жетпей шышып қойды. Так, жігіттер уже бізде тайын, все. Мерси. 13 руклара Мирон, Даркинг, Мерси, Мирон. Как Пиксел World игрокмен бірге жігіттер. World игрокмен бірге Пиксел бұл. Бізде жігіттер Өзбекстанда интернеті. HFS бар.
Фантом. Алишер. Фантом. Так. ФС. Бізде күтілады. Так, ассалаумалейкум, братьям, бүгін лобби. Левек нок берді, өзі де нок. Рокамас, и алды жігіттер фулл сквадқа қарсы тұрғызып отырыпты, ал жігіттер. Да, топ болатын жігіттер. Так, сенің жарқын ойын көрсететін уақытыңдар қазірде. Да. Парлайтын уақытың, Dark FS 13 бірнеше мәрте тоқпас келген білесіздер жігіттер. Қызық. Қарсылап көрсете алмады. Жігіттеріміз фол тірі. Мерси нок. Және ойыншамдегі аксируқтар бар. Және де жігіттер картада. Ямов қантияжсы Konami не сеу жүрді. Какайруқтармен бірге. Жігіттер, енді өткен барсыға ассаламалейкум жігіттер, қолдап отырам жерлықтарымызда. Бұл Қаралпақ Киберспорт Extraction Game YouTube каналында. Так, что там, қалай? Аман сау, жақсы. Атон қалай, аман ба? Что там? Жақсылар ма жігіттер? Ендігі өткен барсыға ассаламалейкум, қолдап отырам жігіттер. Konami. Так, Связан ваш смокер, Кентак, Ханзо, Вин, Срейкс, как, короче, житер. Игрокларымыз. Фул, дегенмен бір игрок минус екен. Және ол жақта жігіттер қайсы команда. 37. FS, Vintage, как expert. Здесь нонейм, жеті ирокларда бар, акс та бар жігіттер бізде. Как? Да, файт бұл жерде болуға жақын. 18 команда жігіттер, 56 игрок қазірде. Бүгін ерте бастадым ғой практа. Негізі кеш бастадым, атам білесен. Ақырғы бір аптекте жота кеш бастап жүрпен. Негізі как 8-ден де бастайтын ек. Қарпақсыла жігіттер, адуша Қарпақсыла. Да, ертең ода қалысы жігіттер 8-ден бұрын бастаймын. Балық қодар. Кәшік. Кәшік қолданады. Өзім келе қойдан. Кәшік өздері келеді ғой.
Минус. 13 игрокларға как аралары 1 сантиметр ашық. Оған да тығыз жайласқан. Құрмысқа зордан өтеді олардың арасынан жігіттер. Ярексияс. Файт болуға жігіттер әзірде. Оба? Bilmiyorum ben. Abi koyabilirsin. Görüşme yapabilirsin. Так, arkadaşlar. Bize. Как вау, вот такой. Какой-то жанр. Негізі вау. Минус бұл жерде азаматтар үкінен үрукларымыз. 13 үрік бар. АК-47. Фул жігіздер бізде АК-47. Давай. 13 біз АК-47 жігіздер. Азамат, нок. Ал. Үшлер тек жігіздер. Сразу ответ жігіздер бір АК-сынан. Бір өзі. Нок. Жігіттер. Бір өзі. Минус. Simple тарапынан жігіттер. Сұлы ойын болды. Жігіттер тұры бермейді ғой бұлар. Кейбір спортсмен ғой бұлар. Так, және де. Акс бар. Момента Мори. 707. Тиян қарекін көрсет жөр. Тиян қарекін бар ма не? Яғы? Қой? Атом жоқ қондай. Қазір. Маған похуй деді. Андал. Альфа. Экзируклар жігіттер. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Жасыр. Жігіттер, давай қалбақсала. Жігіттер, ендіге өткен баршыға ассаламу алейкум жігіттер, каналымызға ағза болып қоямыз. Подписаться болып жігіттер, ағза болып. Давай жігіттер. Каналымызға жетіп олыңызын өтімалық. Жоқара таздан келіп отқалар. Ода көп жігіттер. Ұмытпаймыз. Да, қыздарыңыз сасып кетеді жігіттер. Ұмыт кеткелер. Абайлы боламыз. Қолдап кетеміз жігіттер. Каналымызға ағза болып кетеміз.
жігіттер. Да, жігіттер қырып бақсылай. Альфа сенен файт көруіміз керек. Давай. Левинко. Ал жоғарда ойыншы группалары. Минус. Жігіттер. Хомчик қой бұл, хомчик. 13 биг бай, 13 символ, как Питер. Кетті ау. Минус. Еуіп кетті. Алып кетті. Бір кісі бар. Басқа ежден. Так. Ооо, жігіттер. Айырды ғой. Кайпа, Паскич. Ё-моё. Тяза. Так, смакертері командалыстарында. Ал экзерукларына қарсы файт.
жігіттер, гол лайк басып отырамыз. Конор бар ма көрсетіп жібер. Аха, көрсетемін жігіттер. Давай, easy. Бізде уже файт жақыласты. FS 11 команда 24 еуро жігіттер. Зона деген кішкене ғана. FS Money қалды. Friendly Sense еурока. Акс, Акацуки. Dangerous Sport, как Экзе. Тема фантеш кіріп керуде. Тоңғыттылды жігіттер. Қалай бұлай. Аха, ол жерде Варсмакер тентак қалды. Цезан Бекханзо жігіттер командалысына жерден бере алмайды әттең. Инсайнгіде, Инсайн келеді. Так болды, турнир ойнайтын уақыты болса емес. Ойнағатта Инсайн жоқ қазіргі матчтар жігіттер. Именно сіздер сұрап отсаңыздар келеді. Давай ойнасын Инсайн қақта десеңіздер жігіттер. Әммен сұрасаңыздар жігіттер келеді Инсайн. Ой, сіздер жігіттер сұрап сіздер қолап отсаңыздар Инсайн даже стриман баса жібереді жігіттер. YouTube каналда бар. Ол да тайын жігіттер, даже стрим олуға. Сіздер қолайсыздар ма жігіттер? Өзіміздің қырылпақ баласы ғой. Тайымыз десеңіздер жігіттер, как онда YouTube канал не қылап, уже параллель стрим қыламыз бірге. Тайымыз ба жігіттер? Так, сіздер қоласаңыздар бол жігіттер. Ал, ойыншылар 6 кел, ВСФ, Юрокан, Нукос, 1 кел, как командасының жігіттер 8 кел бұл жерде. Файтқа жақын корпустар. Тентак. Бір өзі. Оха. Қашпайды жігіттер бір өзі болса да. Жігіттер қолдаймыз қарпақ салады. Давай. Қарпақ саңбай деп сұрап көрейін сені. Қарпақ жігіттер. Ешқандай не болмаң. Как живой көріскенбіз, живой не қағымыз жігіттер. Даже отырысқанбыз жігіттер Инсайнмен. Как арқиын бола беріңлер. Инсайн өзіміздің қарпақ жігіттер. Ештеңе жоқ. Арқиын смело қолай берсеңіз болады жігіттер. Как минус. FS, Friendly Sense жігітлер, Моней, Ласки, Стокер, Оскар. Давай жігіттер, қоласаңыз болды. Давай, қанша игру қолайды Инсайнда. Ой, Цезана ойнайды десем, бот екен ғас. Сеніп жүрсем. Болмайды ғой. Енді Цеза жігіттер. Өзінің олд командасылар бар. Олда как формада емес вообще қазірде жігіттер. Дегенмен де адамның игрок жігіттер как барып ботты өліп бере қоймайды. Да, еще свет жаман жігіттер. Толық елене алмаған. Ол да аслауға жақын, білесер. Цеза да полный көтереді жігіттер. Контент жағынан, басы жағынан. Мен сенемен. Как жігіттер стрим жағынан. Қазірде. Анық. Егер дәлей момент и шарайаты болып, баса жіберсі, аяр жіберетін жігіттер. Инсайн бар. Бар. Цеза бар. Екі жігіттер. Басқа ешкімді жігіттер. Толық бір дегенде басып кетеді алатын дегенде ешкімді көріп тұрған жоқпын жігіттер. Қазірде. Инсайн и Цезаға сене аламын. Қазіршке. Әрекет ету керек. Соғатқа де әрекет еткен, тынбай кеткен еруқларымыз олар. Да, жігіттер стрим жақ болсын, басы жақ болсын жігіттер. Да. Басыңызға қарқайын. Корпуса минус, как 3 команда 6 игрок қазірде. Жігіттер 2 соло. Бар фул сквад, 2 зируқтар фул. Султанбек.
Бізде бірінші карта еді жігіттер. Так, Левинхо. Да, Бруза. Да. Қиын еді жігіттер, қарсы тұрып беру. Бізде экзейруклар жігіттер, Меско бар, Альфа, Томчик, Левинхо, қарапайым паркингировка жігіттер. Так, 5, 8, 15 килл жігіттер команда есабында. Султан, Вайне, Менгли, Нинджа, как жігіттеріміз екінші орында 1 килл есабымен. ФС жігіттер, Френтли, Сенсируклар, Амони, Ласки, Оскар, Стокер. 6 килл есабымен жігіттер. Самурай, ВС Ахнукус, Лорд, Фура. 9 килл. 10 рухлар Мирон, Уорлот, Даркинг, Мерси, Джиджи, как 7 килл. Жігіттер таныстырдық. Енді как көрсетіп шығамыз қалған рухларымызды как көзбенен. Кісі көрдіңдер 0. 17 как 4 килл. КК бар 4 килл. Тему Фантер 9 орында 4 килл. 10 рухлары 0. 11 орында 5 килл. 12 орында 1 килл. 13 орында Аксер оқылынан 5 килл жігіттер. RX Викингс бар ерқы 0. 14 орында 15 орында как 1 килл. 16 орында 10 орыннан 11 килл. АК-47 17 орында қалып кеткен 2 килл сәммен жігіттер. Қаптық ортасында. Экзейруклар жігіттер 15 килл сәмменен. Кеттік жігіттер, уже кейін ойынға бізде тайымыз. 80 лайк жігіттер, easy, кеттік. Давай 80 лайк жігіттер, сразу кейін карта. Уақыт созбаймыз. Таныстыру несінен уақыт қысқартық жігіттер, ұтылып қалмайық деп. Сіздер қаншама көп ойнасаңыздар жігіттер, сонша ойнасады. Опытларыңыз, дәрежелеріңіз асады жігіттер. Так. Давай дальше жігіттер. 60 лайк болуға жақын дегенмен жігіттер 80 лайк болса жігіттер сразу кейін ойна. Кеттік, easy жігіттер. Да, лайк баспаған қызыл зонаны алып кетеді жігіттер. Лайк не лайк. Жігіттер уже ашық. Давай жігіттер. Ой, қарылпақлар жігіттер бір-бірін қалай олайтын көріп жіберейік қане. Да? Давай жігіттер, кеттік. Брат, қалайсыз? Жақсы шүкір, Алишер қалайсыз? Рамазан жігіттер қарылпақ сала. Да, қарылпақ сала. Өзіміздің теңгерқарымызды қолаймыз. Так. Дауыс бәрі саз жігіттер. Давай жігіттер, 80 лайк, easy жігіттер, кеттік, друзья қаулы жіберіне, аха, қарылпақ сала. Алишер, тастап қой қабылдаймыз. Кеттік жігіттер, кейінгі ойын. Бізде жігіттер уже тайымыз.
Дегенмен жігіттер сіздер тайын ұқсамайсыздар ғой. Кеттік, қолаймыз дальше. 80 лайк жігіттер, аз ғана қалды. Біздер міне жігіттер, лоббидамыз. Кеттік жігіттер. Тек жігіттер командаласаны шақырып отырыпты. Давай жігіттер, 80 лайк, easy. Брат, басындағы лайк, басты қарбақ туғандарыма сәттілік. Аха, леднига душа. Тентак деген кім? Тентак, Тямов қуанты жігіттер жігіттер. Қалайды, братва қосыласын. Қалай битва қосыласын де? Жігіттер, әзір ID пароль тастап беремін. Осы YouTube каналға. Болмаса жігіттер, Telegram каналы, Telegram группа бар. Дегенмен о жақта кешіп қаласыздар. Бірақ қызықлар, жаңалықтардың бәрі сол жақта. Жігіттер, қосылып қойыңдар Telegram каналы, группаға жігіттер. YouTube каналымызға подписаться басуды ұмытпаңдар жігіттер. Кеттік, жігіттер, тез кіреміз. 80 лайк жігіттер, easy. Кеттік жігіттер. Біздердің қарпа геройларын қолдаушылар ода көп. Тазадан кейін геройлар көп. Давай жігіттер. Қолдарымыздан келеді. Душе, басқалар жігіттер күтіп азған деп отырамыз. Сразу ID пароль тастап беремін жігіттер, 80 лайк болған кезде. Оның жігіттеріміз тез-тезден не баспайды біздер көреміз ғой. Тез толып қалатын да білеміз ғой жігіттер. Соның үшін уақытты жетпейміз. Давай жігіттер. 80 лайк, кеттік, easy. Telegram каналы жігіттер. Бәрі күнде 10 адам сұрап тұрға. Нені сұрап тұрды? Telegram каналыма жігіттер, мұнда. Так. Лайк басың тез жігіттер. Дақырмада. Рахмет, бар бол, азат, что там? 70 лайк болды, 79 болды жігіттер. Кеттік. Біреу қалды жігіттер. Юслоби ма? Яқ, қазірді Юслоби емес жігіттер, бірақ жақында турнир болып күтіліп атыпты. Аз ғана сәуір етеміз. Кетте қалды. Тастайын деп тұрпан тек жігіттер. Әмін жағына қолап. Telegram жігіттер. Мұнда Telegram канал. Бірақ жігіттер ID пароль бірінші YouTube каналға тастаған. Күнде актив болсаңыздар жігіттер. Бірінші 1-2 минуттан кейін Telegramға тасталынады жігіттер. Тайымыз бар жігіттер. ID пароль тастауға шақынман. Тастай жақпаған жігіттер. Қолап отырамыз, лайк басамыз. Давай жігіттер, қолап кетеміз дальше. Easy жігіттер. Яқ жігіттер, кейінгі ойында ойынды не қылмаймыз. Кейінгі ойынға не болады білмейміз жігіттер. Как? Әзіргі ойынымыз әтуары береміз жігіттер. Так. Таслай жақпан жігіттер. ID пароль. Тайымыз ба? Easy жігіттер. Бар. Юс болмаса несі қызық, қатия балып сөз қойыңшы шеміпқа. Асмер, влог мері. Қазір тайлағатқа жігіттер көріпіне қоямыз. Молай той жымай қалды. Да, олай емес. Міне ғой айде жігіттер. Міне ғой. Кеттік ба жігіттер?
Міне ғой айде. Давай кірем жігіттер. Кеттік, лайк басып кетеміз жігіттер. И каналға ағза болып кетеміз. И қыздан сасып кетіп өтімалық жоқ жігіттер. Тез жігіттер қолап кетеміз. Басып кетеміз, ұмытып кетпейміз жігіттер. Как қызыл зонада қалып кетесіздер, как багимен төңкеріліп, как связь болмай жігіттер. Нокске бара тұрып, қоңырдан шығып кетесіздер. Ойнаттан ба, шынбай бара тұрып жігіттер. Как связь жаман болады дегенде жігіттер. Опасный жағдайлар болады бізде. Баламай кетсеңіздер жігіттер. Сразу ғой, да жігіттер, сразу. 12 сұқты қараң жігіттер. Уже 68 игрок. Жігіттер. Уже 68 игрок. Кеттік. И солып қалады жігіттер. Давай жігіттер, қияр сала, қарақпақ сала жігіттер. Уже 82 игрок бізде. Да. Так, жігіттер, қолап кетеміз. Уже 95 еуро жігіттер. 1 минут ішінде. Давай жігіттер, уже 100 болға жақын, мен кірдім ғой. Давай. Деп қойма. 18 плюс. Қалай 18 плюс жігіттер? Қалай? Қане? Қазір 18 плюс қыламыз қазір. 18 плюс керек емес ау жігіттер. Просто аты 18 плюс екен. Бұған яқшан демейміз. Давай жігіттер, қолап кетеміз. Игрокларымызды. Уже 98 игрок бізде. Да, жігіттер, барлық игрокларымыз бар бізде. Босаға қап қойдың ғой, Атон. Не деп ойладыңыз? Жаман емес, жақсы ғой. Өлтіресілер. Так, бізде уже тайын.
жігіттер, баршаңызға үміт. Так, қазірде біздерде екінші ойын. Мирамар картасы. Давай, жігіттер. Давай. Так. Давай, жігіттер, сіздер қолдасаңыздар, жігіттер. Қолдауыңыздың астында, жігіттер. Қазақстан флагы да жатырыпты. Ең тек ақ, жігіттер, қаншалықты қолдасаңыздар. Біздер Қазақстан өзінің PUBG-дің как операторлармен как байланыс бар етеміз, жігіттер. Қанша біздерде аудитория жиналса, жігіттер, қанша еркін сөйлеуіміз ынтымақтылығы жоғары болады, жігіттер, алдыларына барып как біздермен байланысы ғой, ертең, жігіттер, как елде жақындау PUBG разработчиклермен, жігіттер. И сол кезде байрағымыздан постер алуға әрекет етеміз, жігіттер. Сіздің қолдауларыңыз артында оған да көп затлар бар, жігіттер. Өсілі турнирлерім, жігіттер, оған да көп қыламыз. Так, бізде, жігіттер, үйрықларымыз бәрі дайын. Так. Қайда, үйрықларымыз акс. Бізде елі түсіп кетір ғой, жігіттер. Үйрықшылар. Давай, жігіттер, қолламаған бот. Қарекенші бот, жігіттер. Так. Араб, Баха, Оскар, Фэс, Фрейзи, Акс. Барлығы түсіп келуде. Акс ұрықтары түсіп үлгерген. Дегенмен, жігіттер, қандай команда қасына барды? Мұнда Кияр, Тиям Қарекен. Жігіттер, бізде Араб, Стрэнджер, Султанбек, Баха. Так, бізде Баха не істеп жатырыпты. Бұл жерде актировкалар, жігіттер, әмде Тиям Қарекен. Бірақ, жігіттер, бізде де конкретный файт. Эксклюзив ұрқыларында. Біздеге, жігіттер, танық. Қайтпетін ұрқыларымыздан файт көріміз керек. Давай, жігіттер, үшінші ойын бізде. Следер. Так, жігіттер, қолдау керек үйрықларымызда. Өз-өзімізді қолдамаса, жігіттер, қашан қолдаймыз. Назарбаев оп. Неге емеклеуде бізге? Сайран. Тема фронтер жүйріқлары. Не істеп атырпы? Сязадан қандай проекция, жігіттер, Султанда. Ол емес, жігіттер. Высояв ереке. Кинг.
Кур, кальян, спейс болғарлайды. Так, бізде жақсы. Давай, жігіттер, 100 лайк, изи, жігіттер, топ лайк қалды. Ой, жазады ғой, жігіттер, өздері жазады ғой, осындайдан кейін, жігіттер. Ой, қызлар бар, қыздар, жігіттер, жігіттер. Қолдамай отырсаңыздар, қыздарыңыз тастап кетеді. Так, тастап кетпесем, жігіттер. Эксклюзив, нок. Ответ жазбай күйдіреді ғой, жігіттер. Макака, Кюба. Ал Кюба не істейді? Кешегі жігіттер топ командаларым жігіттер әзірде қиналып атыпты. Дегенмен бұл жағдайдан шығып кете ала ма? Okay, up. Hamza. Да, все за мной сказали, жігіттер. Так, бізде қызық жағдай. Кянзо. Өзбекстан теңдір, Өзбекстанға такая связь. Солай дегіз беріп отырып та, жігіттер. Қандай Ярангел ма? Да, Ярангел жігіттер. Мирамарды көріп знаешь, кейінгі ойын. Ширангел. Ширангелден кейін Ширамар жігіттер. Шимара ма? Солай. Кейінгі ойын жігіттер. Тарифінен. Ойын широға қандай нок болуда. Минус болды почти. Жігіттер. Бұл жерде екі команда бар. Светлер бөліміне ұқсас. Оға да жақсы жарасқан екен. 12 hamda 21 командалар жігіттер. Ал Кянзо, Азамат, Самурай, ФС еруқлар жігіттер. 13 пен жігіттер. 13 пенен ФС еруқлар жігіттер. Қаншама тоқпасы кеп атырды. Қызық жағдай жігіттер. Ұстарда. ФС. Деген мәйәнке сируптарда бар бұл жерде. Самурай, Симпл, Кянзо, Азамат. Так. Чё там, жеге? Нышат ватсыздар ақыр. Телефон қана жылауып кетеді ғой. Қайдан білейін, телефон қандай сен? Еще және стрим оламан дейсің ғой жағы.
Азамат. Минус. Қазірде жігіттер 10 рухтар айфес тарапынан. Аха, эгзе жаласуда. Аха, айфес. Бізде. Жігіттер қайтып. Да, қайтар майлай. Redmi 9'da. Redmi 9'da қиналасың жігіттер. PUBG-да компьютерден ойнап атырсаң ба, я телефоннан ба? PUBG-да жігіттер қазірде телефон, бірақ дегенмен компьютер поддержкаға отырып та. Да, екі қосып қойсаң жігіттер бір-біріне поддержка болады. Ал тұттымада 50 еуро жігіттер бізде қазірде. Пиво арты. Ярый. Бізде кірсілер жаздай команда. Не? Потому что это совсем пойдешь в школу. Апан, ал не? Нема? Так, я фэт. Тем қарекең. Да, жігіттер еуроклабымыз кіріп келуде. Шаха, Blizzard. Да, Фрези, FS, Рока, Friendly Sense, Оскар, Money, Ласки, Фрези. Как фул игрухларымыз, VCF игрухлар да бар. Окос, Батлер, Скорпионом, Дорошимен бірге. Менің арманым кайфет стрим болуға. Арман қылма, хобби қыл. Бір шеттен асейін бастай бересің, бірден болып кетпейді. Ешкімді бірден алып бармаған жігіттер. Аңсат дегенмен де жігіттер бірден болатын зат емес. Еш ақасы қылаң жігіттер. Батлер. Өзінің минуты бар, как тынбай істейтін жігіттер. Әрекет бар еуроклабымыз бәрін қолдаймыз. Тем қарекең бар ма? Тем қарекең көреміз жігіттер азыр. Ана екі командада файт көреміз бәді. Ласки бар ғой файтты ғой бізге. Мак. Да. Ондай тактика оңай жігіттер. Жеко, КК, ФС, ЖТ, Экзе. Тем. Енді машина қылуда. Мак.
FS газ экзе. Білем, сен не істей бересің ғой да жігіттер. Поименно қазіргі біздердің дәрежемізден дым жоғары емес, дегенмен жігіттер full әмесі актив біздердің ируқларымыз қамтайтынымыздегілер әзірде біледі көпшілік. Да, көп емес біз дегенмен жігіттер еще бәрі актив деген оға да әлі пациент емес жігіттер. Почти бәрі актив жігіттер біздердің канал ағзаларымыздың. Сөйтіп дальше кетсек жігіттер, любой басқа елдің ируқларына айырамыз еді жігіттер. Біргеміз қой. Еще да жігіттер басқа да таныстарыңызды, басқа да жарларыңызды, как PUBG-ге қызығатымызда жігіттер. Күнде прак 21:00-де басқа кадр көрсетіңіз жігіттер. Да, басқа кадр. Именно файт осы жерде ғой жігіттер. Еш жақта. Еледі және күтуге тайын батлер. Так, бізде 14 команда 46 игрок. Болды. Жақсы ма? Кайф па, жігіттер? Да, сәл ұзақлау болып қалатын шығарман. Давай, жігіттер. Қолаймыз ируқларымызды. Өз-өзімізді қоламаса жігіттер қашан қолаймыз. Баха, хончик как бізде. Арто, эксклюзив бар. Ал, Хьюго, жақсы. Жақыласуда, ируқымыз. Күнде болама прақ. Да, жігіттер, күнде болады ғой бізде. Тем қарекінгі көрсет, енді бар ғой. Да, тем қарекінгі бар жігіттер. Дегенмен, файтқа кіріскен жоқ. Еле білесер, тактик желасуда. Топқа жақын, топқа әрекет етіп отырыпты. Атом. Көріп тұрса, ұзақтан сыртынан көрсетіп атпыз. Файтты қалдырмауымыз керек, бұл жақтарда да. Тем қарекенгі жігіттер мұнда. Араб, Стрэнджер, Султанбек, Баха, киллерді қара жігіттер. 12 килл қазірді жігіттерімізден. Да, Өзбекстан теңдір, Өзбекстанға. Так, дегенмен активлықпаны жақылау екен, сәл осы. Да, так төмендегі үйінде жігіттер болған. Және де ойыншылар жеті бар ируқлармен бірге. Дарк, как ойыншылар. Ол жерде Шаха. Blizzard. Прикко. Reflex. PX па. Аксируқлары. FS. Футболда тек разы болды. Макс азамат көрсетті. Көріп қой. Жігіттеріміз. Араб, Султанбектің бақы. Шақтан ғой біздің ируқлар. Давай жігіттер, қайда біздің? Өлдік атом, да. Қысына берме де азы атомға. Кейінгі ойында топ бір аламыз де. Қатты қысына жүрген жақсар топ аламай. Топ көрмедік қой сіздерден көптен бері. Тем қарекен, бар пин көтеріліп тұрыпты ғой, да?
Дым ондай емес болады. Давай жігіттер, біздің легендалар қайда? 120 лайк жігіттер. Изи, кейінгі ойын қайдып көреді жігіттер. Сразу ғой. Давай кеттік 120 лайк. Пең дейсір. Ойын басында пең жоғарылап тұрған. Так, бізде аксироқлар кіріп келуді. 707 де бар, FS де бар. Акс да бар. Давай жігіттер 120 лайк. Да. Тән алғанда мәтлік, молодец асын. Қазірде бірақ дегенмен дем бар екен жігіттер. Хиллар оға да жақсысы. Бірақ минус қой жүзі. Мен шоу жеткен. Уақ! Не используйте. Давай, Виктор, аласар. Аксирока макака. Шкел. FS Money. Hamdi Oscar. Leon. X0K. Aldı komanda 14 Irak, jişler hazırda. Давай, жişler, 120 лайк, кейінгі ойын, сразу. Neyse oğlum, çıkacağım kettik. Tiem qarayında da top ko'ramiz ile oldinda barat bizga. Там бэк, фэс юрока. Оскар Dark kaldı. Vanish. Big Boy, Dark King, Mercy. Al, 707 Kakashi, hem de FS Yuruk var. Bir komanda degan jigitlar 3 komanda kartamızda NX taza komanda jigitlar bizde. Uluma tanısı emas. Bizde tapız jigitlar.
Кеттік жігіттер. Қолдап отырамыз жүйріктарымызды. Ал NX Blizzard. Минус. Kill алуға әрекет болды. Минус. FS Dark. Поддержка жіберді. Әзірде FS весі 13 жігіттер. Қайсы команда жігіттер қолдаушылары көп. Кеттік. GT Dragon или как ондай үйрықтарымыз көп. Дегенмен сізде контентке деген істей башат болу керек, ұмтылыс болу керек. GT Dragon контентке деген ұмтылыс болсын, бір қызық көрсетілер, әрекет етің, істеңіз жігіттер. И біз сіздерді реклама қыламыз. Қолымызға келеді жігіттер. Go FS дейді, FS жігіттер алды. Так, жігіттер, реклама берушілер көп. Біздер алмай отпыз. Именно өздерінің минеті болсын, өсуге деген әрекеті болсын, болмаса бәрі құр рекламаға мен есатың жоқ болса жігіттер, олар неге барады? Сізде бір зат болмаса, сізде оларға керек зат болмаса жігіттер, не керегі бар? Мұнда берің брат, актив бол, GoFS землеклер айырады ғой. FS айтпаш қоңырат, Ой, аза қақтан біліп қойдың. Жігіттер, әзірде Donater, FS Dark, 7-7, КК, шәмде 13-17 жігіттер. 4 командадан құралған командалам жігіттер. Бірақ FS Dark, менімше FS командасын жазылады бұл тобы дейін. FS командасы Юрока әзірде 3 килл, команда есабында 4 килл саммен жігіттер. Бұл командамыз бірінші орын. 13 Юроклары Dark King, Mercy, Big Boy, как әзірде жігіттер. 8 килл есабымен екінші орында. NX Reflex, NX Blizzard, жеті Айбек, YouTube Шаха, так 3 килл. Джек Боровей, молодец, оттуда дегенде. Сұлтанбек, Деменли, Айбек. Dangerous пакет қоған ба жігіттер, 6 килл 4-ші орында, 5-ші орында Акс, Макака, Саски, Бека, Итачи, жігіттер 6 килл сәмен жігіттер. 6-ші орында да және де Акс 2 килл сәмен, Тем Қадикең бұл жерде. 3 килл сәмен 7-ші орында ап кеткен, 8-ші орында 5 килл МФС, 9-ші орында және Тем Қадикең. Киллар саны оғада жақсы. 12 килл, әзірде 10-ші орында RXS командасы жігіттер 0 килл эксклюзив. 11-ші орында 5 килл, 12-ші орында как Пасияв, Инкасирукланы құрылған 3 килл сәмен жігіттер. 13-ші орында командаларымыз Экзе как 0 килл, 14-ші орында Тем Қарекең және де 6 килл. Пика Шиле как ана, мана как сондай команда бұл жерде 2 килл. 13, 16-ші орында 0 килл. Как 17-ші орында командамыз 1 килл, 18-ші орында командамыз 2 килл, 19-ші орында BG Юроклары 4 килл, Тема Фантия 20-ші орында 1 килл. Давай жігіттер, бір жігмалайк, easy. Так. Так, жігіттер, дайынбыз ба? Жігіттер, дайынбыз ба? Давай, жігіттер, да, села болады. КХР командасының лидері кім? Брат, КХР командасының лидері кім? Қазірде өзім. КХРдан жігіттер. Қазірде 21-ші орында жігіттер, 13-ші Юроклары 6 килл. 22-ші орында ВСФ жігіттер 2 килл, 23-ші орында
Көрдік, 2 килл бұл командамыз 24-ші орында, 1 килл 25-ші ләкі 47 жұтта, жайласқан 0 килл. Әзірі жігіттер, Донатер, Дарк, Какаши, Амды, Мелсын жігіттер, 4 килл сәмен топа дейін көрдік жігіттер. Давай бір жүгмалайық жігіттер, кеттік 3-ші ойынға жігіттер. Әзірді VG игрока Стрэнджер жігіттер, мінерден 5 килл сәмен жігіттер, ең көп килл қылған игрок. Әзірді Тем Қарек игрока Макс, ең жақсы игрок, Амды, Какаши 7 игрока командаластарына топ дейін алып берді. Ең ақырғы килл есі, последний кров, ақырғы қан төгісіз, как ақырғы килл далығып топ дейін алып берген игрок командаластарына. Қалай дейін салғы жақсы ма? Жақсы, аманадыға не? Орыл басылайғы, орылғым, оңайым. Так, жігіттер, уже бізде лобби тайын ғой. Азғана қойып тұр, дракон. Леон, мені бір жағда қабылдай етің. Қабылдай етеміз, жігіттер. Олыбасы, как Владен Салы жасыма жақсы, мана Абдыгениев. Так, жігіттер, кеттік. Қолап отырамыз еруптарымызды. Әзірде 3-ші ойынға жігіттер тайырлап. Бізде 2 ойын болып өтті жігіттер. Дайымыз ба? Давай жігіттер кеттік. Қалай? Қандай карта брат? Да, жігіттер, әзірді 3-ші карта Мирамар картасы. Яқ, Эрангел карта жігіттер, Мирамарды жаңа олдық қой. Давай жігіттер, бір жүгіме лайк, easy. Кеттік жігіттер. Ой, өз-өзімізді қоламаса жігіттер, ешкім келіп қолап кетпейді. Да. Біздер тайын жігіттер. Міне, уже тайын. Кеттік. Давай жігіттер, 120 лайк, easy, сразу ID пароль. Бізден ID пароль жігіттер. Одан кейін қызық ойынлар. Или алдында бәрі жігіттер. Әстен, как настроение, как бәрі көтеріліп атырпты жігіттер. Ойын қызуда. Қызудан қызу. Давай жігіттер. Лайк басып қолап кетеміз. И дальше жігіттер. ID пароль салынады сразу. И мына YouTube каналымызға жігіттер. Сілерге фишка. Азғана YouTube каналымызда отырасыздар. И потом командаларыңызбен жігіттер азғантай арқан жайласаңыздар болады. Телеграмға жігіттер кейінен тасталынады жігіттер. Сәл кешігіп командамен жайласып оғада қиын. Қолымызда тұрыпты жігіттер әммесі. ID пароль бәрі қолымызда жігіттер. Кеттік, басып кетеміз. Какаши, аха, болды. Молодец, топ один алдың ба? Бір лайк, хотя бы, яқ, бір жүгіме лайк, easy жігіттер, как секунд орлап тастайды біздердің игрокалар. Ой, білеміз ғой өз игрокаларымызды, өзімізді қаралпақ қолаушылары. Қолдарына не келіп тастайтыны. Сразу жігітше, сразу тасталатын білесер. И командаларыңызбен арқан жай аласыздар.
Давай жігіттер, 2 минутта толып қалады ғой. Әзір ID пароль берсек күлесіздер ғой. Оған шекем қолдап кетейік жігіттер. Одан кейін бар тұбарыңыз ойында болады жігіттер. Біздерде секунд тоқтаса жүрем жігіттер. Секундтан болмай қалады әже. Давай, жігіттер, давай дальше. Бір жігмалайк, easy. Go, жігіттер, go. Қол оқимын, жігіттер, бармақ үшін да зат қой. Өзбекстан контент мекерлерін жігіттер уже тоқтату керек. Болды, өз-өзімізді қолаймыз жігіттер. Брат, маған дұрыс жатасың. Қалай тасайым, сен іздеп жүрейін. Мен енді стримді қойып, агро-тико. Болмайды ғой, ол өзін тастап қой, мен саған ID берем. Мен қабылдаймын бірақ. Жігіттер, кеттік. Қолдап кетеміз жігіттарымызды. Бір жігмалайк жігіттер, сразу лайк, сразу ID. Бізден ID жігіттер, сразу. Уақыт жібермейміз жігіттер, үлгеруіміз керек. Бізде 3-ші карта жігіттер. Давай, жігіттер, қиын емес қой, бір жігмалайк жігіттер. Давай. Кеттік, easy. Бір жігмалайк. Сразу ID пароль тасайым жігіттер. Өздерінің жігіттер солай арқылы қолдауларыңызды білдіріп жатсыздар ғой. Рекомендация шыға алмаймын жігіттер. Бұл жүрісті құрып ойнағаннан пайда жоқ жігіттер. Ерп неше сом, 51 мың сом жігіттер бізде. Ең арзан үй сервис бізде. Кеттік, давай жігіттер. Сіздер именно көріп отқалар жігіттер тез командасымен жайласа алады. Именно сіздер жігіттер телеграмға сәл кешірек тастаймыз ID пароль. Сіздер командаларыңызбен тез жайласа аласыздар. Сіздерге фишка ғой мұна. Қолдап кетеміз қане. Давай жігіттер, актив болғанларға жігіттер модель береміз. Қазірде модельер бос. Так, актив болмағашын жігіттер. Ешімге модель бермейді. Актив болмағаныңыздан кейін жігіттер модель беріп болғаннан кейін актив болмай қаласыздар. Біздерден алып қоя аламыз жігіттер. Сол үшін да жігіттер актив болу керек қой модель деген. Как админ деген ғой. Телеграмдағы админ, ютубтағы модель. Как әзірді лоббиге қайтса жігіттер. Бір жігмалайк, сразу ID пароль жігіттер. Давай кеттік әмме. Вес қарылпақ жігіттер. Қане геройларымызды қолаймыз. Өзімізді қолданбасақ. Когда көтермейміз ғой жігіттер. Давай. Easy жігіттер. Ерангел картасы ғой. Біздер тайымыз ғой. Как турнирская жігіттер. Как движение. Мен движение көрметпен ғой жігіттер. Реакция көрметпен ғой жігіттер. Геройларымыздан. Тайымыз ба? Елайт пас неше сом? Елайт пас. Сол, елайт пас деген ерпа жігіттер. 51 мың сом жігіттер. Бізде 355. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Жігіттер, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум жігіттер. Бәршіңізге ассаламу алейкум. Енді кіріп отқан жігіттер. Каналымызға ағыза болып қоямыз. Қолдап болып кетеміз жігіттер. Елайт пас неше сом? 51 мың сом. 51 мың сом жігіттер. Ерпа 51 мың сом бізде 355 салып беріледі. 720 юз бар, 102 мың сом жігіттер. Оғада абарзан жігіттер. Киверсейл, как киберспортсменская шегірма скидкалар отырды біздер жігіттер. Кеттік бе? Го! Ма, сәрге. Лайк болу жігіттер. Именно лайк емес, ол сіздердің қолауларыңыздың белгісі. Лайк жігіттер, қайта түсмеңіздер.
Біздер лайкыңыздан ақша алмаймыз. Как біздерді қолдауыңыз көрсетсеңіздер, жігіттер, біздерді актив болар еді, жігіттер. Давай, жігіттер, ол қиналатын жер жоқ. Сіздердің қалдығыңыздан ешқандай пұл кетпейді. Бір ғана лайк ол. Давай, жігіттер, изи жайласамыз. Тез, жігіттер. Білесіздер ғой, 1-2 минутта толып қалатын, жігіттер. 1 минутта ем толып қалады, жігіттер. Міне ғой, жігіттер, уже 49-50 болып қалды, жігіттер. Есі тастабам үлгермейапты, жігіттер. 10 секунд болды ма, 20 секунд болды ма, болмады ма, жігіттер. Уже толы ғой бізде. Elite Pass плюс неше сом? Elite Pass плюс, жігіттер, қазірде 135 мың сом. Да, жігіттер, уақытқа тәуір бермеңдер, ол уақыт просто так уақыт дегенмен, жігіттер, герокларымыз шаққан білесіздер. Әрекет етпесеңіздер қалып қоясыздар. Кеттік, жігіттер. Дальше. Біздерде мотивация деген жігіттер фул. Ертең, жігіттер, видео шығады. Мен как өзімде жұмыс жасаймын, жігіттер, дегенмен как менде тоқтап қалатқан жоқпын, күнделікті стрим. Бір күнде қалатқан жоқпыз, жігіттер. Бір күнде тоқтап қалатқан жоқпыз. Именно. Ертең как видео, как стрим, как ертелі басталады. Айып тастаймыз, жігіттер. Азаптыру, как турнирге даярлық полностью, жігіттер. Давай, жігіттер, жақсы. 4-інші слот шығып кетті видео. Шығармайым, жігіттер. Ешкім шықпайды, жігіттер. Уже мұна қара екіміз. Дегенмен уақыт. 2 минут қалыпты ғой. Деп қоямыз, болды. Так, жігіттер. Да, ең істеген ба? Қарақалпақлар келеді. Қаш дедім ол шетке. Не болды? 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 Қарақалпақлар. Қаш дедім ол шетке.
Қаш дедім ол шетке. Не болды? Қарақалпақлар келеді. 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 Так, жігіттер, бізде бәрі жақсы, бәрі топ. Так. Топ. Да, рахмет. Жігіттерімізді әзір қойт, аз барлығы алып береміз. Так, жігіттер, бізде World Clan игрока Pixel ал FS игрока Тем Қарекең, Фризи, Медведь, Рико Рапский. Да, болды, жаспай бар, Геди, Дракон. Как әзір болса отсымыз заман. Ау, скилл, что там? Оде. Жігіттер қандай, ой, қандай жаласуда. Юрукларамас. Әлі осы жерді ғой. Ninja. Фрейзи, самурай. Балер. Ninja. Фрейзи. Нок. FS Фрейзи не сида. Ага, Фрейзи қазір. Автомат бар. Лут жетерлі. Лут жетпеді бә жігіттер. Личкадан канал. Біздердің баннерді тастап қоймайын ба. Баннер емес. Почти ростер сияқты ғой. Тастап қой, скилл. Оны мен айтпайды, как ол ошибка менен емес шығар енді. Өзіңізден шығар, я? Скилл. Өзің төрісінесің ғой. Егер капиттен болсаң. Өзіңіз тастап қойыңыз керек. Айттым, Кацуки жігіттерге негізі айтып өтпем. Тастап қойыңыздар деп сонша қақсадым. Тастап қою керек.
Мен тауып ала алмаймын олар. Өзіңіз қоймасаңыздар, өзіңіз айтпасаңыздар. Давай жігіттер, қолдап кетеміз қалған групптарымыз. Бәрше. Брозер. Что там совсем не. Brozer'in жылан тактикасы. Да, ойын зор кетіп отыр да, жігіттер, ойын зор кетіп отыр да. Себебі қырбақ игрокалары бәрі. Қашу деген зат көрдіңдер ма, жігіттер? Қашу. Жоқ, почти. Ой, тіпті жалам жатқан. Бәрі топ, жігіттер. Команда көрді ма, значит, файт өлеме, как қайту жоқ өліп кетсе да. Харекет етеді бұғаны. Тем харекетін көрсетіп жіберші. Атон, что там? Тем харекетін бар бізде? Кіре алмай қалдың ба? Аза, Араб, Атон, Макс. Аза, сенің өз оралықтылығын, сексуалды қозбаса өйтіп. Жаңа өз түсіндірген Аза саған. Болмайды ғой біздерге. Күйдіресің адамды. Жазуға. Норик, как жігіттеріміз. 2-ге 2 жағдай. Так. После я фоне шыққаза өз группалары. Баха. Орик. Кірмей қалды өзікі. Да, ничего. Лақта жіберіп атыр. Қайдың не лақта жүртқан? Хайран. Біздер. Вип, амдия. Прикинь, руклар жігіттер бұл жерде. Давай. Қайда мен датон? Сыла. Олуда. Юслымай, як жігіттер юслы емес. Давай, аха. Давай, жасыр. Қайтын оқтың болды. Саранчаның Wi-Fi вообще болмайды екен. Wi-Fi-дің түрі бар да, Атон. Сума қанша төлеп атырыпты. Сен қай жерінде отырсаң Wi-Fi-ға қалай жақыласып отырсаң, солай көп қой. Брат, мынау нөе. Трак, мынау. Көрінер үшін таярлық. Симполды көрсет, қазір көрсем, жігіттер.
Міне Simple жігіттер ойыншы группалары фанатлары бар екен қазірде. Қолдап отырамыз, құр отырмай. Merci, Dark King, Big Boy, Simple. Big Boy, что-то VIP-тегі Big Boy емес пе? Ойландырып тастады ғой. Айдос қойды. 100 мұлақ түбінде отырман. Қайда мен 100 мұлқарам, бірақ менің мәсе 200 мұлқ болса, 100 мұлқлармен почти тең екен кешегеді салсам. Айырымлары менен, бірақ жеттір шеше талшық қой, өзі шеше талшық қой. Оптикті алар дейді ғой. Так, бізде қарапайым қарекең. Вес 10 руклары. Қалбақсала, давай жігіттер, қалбақсала. Орын бар ма? Орын жігіттер шаққан болсаңыздар ғана болады. Қазір нокқа болса. Ютубта ID пароль тасталады, своймен қосылама дешсер күтіп отырасыздар, жігіттер. Сразу ID пароль тасталынады. YouTube Цезар Темов Хантес юлықтар әзірде фул. Дегенмен ойын ашылмай тұрды, бірақ және де күшілі командаларға қарсы Вес Темов Хантес жігіттер күшілі тоқнасуы. Су жерге жігіттер ID пароль болмаса жігіттер Азамат қойыңлар телеграм каналы ссылкасы жігіттер тасталында. Бот тастайды. Тем қарекен сыла азакап. Бізде Темов Хантерс эксклюзив 2 онай Арту 2 юрықлада Магака минус қазірде Арту мен 2 онай 2 онай деп белгілетіп қойған екен жігіттер. Қандай жайласуда? Және Цезардан жігіттер. Yazғана күту керек еді деген. Минус Темов Хантерс командасы жігітлері ойыншылары әзірде бұл жерде бұл қарсыласуда жеңіп өтті. Дегенмен 2 нок аңсат болған жоқ. Білесіздер ғой жігіттер эксклюзив қандай күшке екені. Темов Хантерс жігітлері бұл жерін көзді алды. Әзірде қарапайым қарекеңімде VIP руқтармен бірге. VIP емес, УП екен. Таза команда игроктары қазірде жігіттер. Де Марко, де Менли, Султан, Апокалипсис, Левансев, игроктары адаспасар. Жасик, что за Жасик, не жаңалық. Давай файт. Движені жақсы. Болады, именно сіздер ойнау үшін ғой, біләк. Кака.
Сияз сонда бірге. Не қасың отыр? Қыздар кірмей жатыр ғой. Қыздар кірмей жатыр ма? Атларымыз кетіп алған, бар, бірақ оларда жігіттер. Біздерін көрсетіп алған. Көрсеңіздер болады жігіттер. Так. Ойға айтамыз. 14 командқа бір игрок бізде. Қареке. Экзир ұқларына қарсы бұл жерде. 13. Как қарабыл бар игроклар. Сори, Гонзо. Қареке. Байлер не істеп отырды? Байлер минус қазірде. Ал теле. Гонзо. Бобана Decision. Рахмет, өзімде бар. Так, ол жігітлер бұл жерде Меско бар. Бір өзі. Да, командаластарын тұрғызып отырыпты. Молодец. Левинхо, осы афируқар. Чо за жасиклер? Неше кел болды? 3, 2, 1 жігітлер. Әмесіне кел бар. Так, 4, 7, 8 кел. Қайттан болады ма, брат Лобек? Да, Бекзат, болады. Жігіттер, қазірде 3-ші карта, 4-ші карта бар еді. Арқайын кіре алмастар, жігіттер. Аз бізде жігіттер зона күшілуде. Ереке. Алтием Фантас қандай әрекеттерінде. Өзбекстан тегер, Өзбекстанға және де айтамыз. Связь айып тұр. Связь фул команданың қасына барған біле ма? Канза, Заксой. Бека. Канза, Заксой. Эксклюзив. Жоқ, басқа команда көптіктер. Ал, қалай болса сондай тұратылы көп береді. Заксой. Дашка тиммейта. Давай! Минус. Жігіттер, фулл сквад. Қазірде өздеріне кеп атыпты тема фантаси руклар жігіттер. 10 километр састап барма жігіттер. Қазірде 10 километр састап білмейміз. Қайда файт болса сол жерге алып беріп жатырмыз жігіттер. Елем үлгермейатпыз. Файтта командада болғанда көп жігіттер. 13 миллион да бар бұл жерде. Қайсы руклар қайсасын састап білмейміз.
Önce yukarıda bot игрок жоқ. Ракымызда да жігіттер бот игрок жоқ. Har qaysi komanda jigitlar har qanday игрокқа қарсы ойнап бере алады. Тем харикан көрсетіп жібер. Там мясо и чё за? Эй! Макс, рап, медлом Давай жігіттер, уақыт жібермейміз, кейінгі ойынға таярланып отырамыз. Давай жігіттер, 150-ге жеткізіп бассақ лайкларымызды. Да, бізде де бұл жақта файтбол тұрыпты. Қарапайым қарекең рухларынан қазірде 8 килл. Дегенмен 1 игрок қалған қарекең деген игрокымыз. NX таза команда бізде. Акс игроктан және команда бар. Как қаншама жиналған игрокларымыз. Давай жігіттер, таярман уақыт болды. Тайым болсаңыздар болды. Жігіттер, бізде 4-ші карта, әзірді мұна 3-ші карта батырыпты. Самандар Сапарбаев азыр келген ұқсайсыз. Қазірді жігіттер, бізде 3-ші карта, 3-ші карта Рәңгелдің Мирамар. И бұл 4-ші картамыз осына жігіттер олайын кейін. 10 команда 22 игрок. Қареке. Nightbot konuda olsun. Nightbot ол бот. Біздердің sun'iy интеллект жәрдем беріп отырады бізге. Ссылка, канал, как посыланың бәрін тастап отырады. Есу сервистермен таныстырып отырады, бұл біздің ботымыз. Қатырастар. И соны басқару, сіздерден басқарыласа, жеттер оны. Басқаны көрсетсе, Stranger. Басқаны көрсетеміз. Что за тема қара? Минус болып түгілаппыз дегенмен акс игрокларов минус және де. Бір өзі қап кеткен. Ойыншы 7 Меліс. Шүскеттар, да, Stranger атышы. Активсің ғой сен әзілден. Қандай карта, жігіттер, ұсыдан кейін
Miramar kартасы жігіттер. Әзірде 3-ші ойын батыпты, 4-ші карта болады қазір жігіттер. Содан кейін 6 команда ойыншы керек. Қамшик. Қызық жарасқан жігіттер игрокларымыз. Заксой, Цяза кіргені тайын зонаға. Почти зонада екен, бұл жақтан 3 игрок кіріп кіруде. Ай, қой өзің барсың. Ай, ереке қой. Меско бар. Өмір өзі. Ереке мен Кинг. Тоғызу әрекет. Дегенмен зона әрекетлене жақ. Заксой. Отырған жоқ, YouTube Цяза пайдаланып қалды бұл моменттен жігіттер жағдайдан. Место бар. ВСФ игроклар жігіттер 4 команда. Біз игрок. Так, команда бірінде. Так. NX командасы игроклары 3 болып жетіп келген. 3. 2. Олар бар жігіттер. Қазірде кіргізі. Үшін жігіттер көрседі. Оружие алмастырды. Цяза. Общий көрсетті. Да, жігіттер, общий үйдің ішінде жүрді. Общий көрсетті алмаймыз. Да, жақсы. Енді 2-ге 1 жағдай. Конор қалды. Конор Макгрегор жігіттер әзірде. Цезадан 9 килл, Заксойдан 3 килл. Жігіттер бізде Team of Hunters игрокларына жігіттер топ-1. 19 килл. Ойын ашылмай тұрады жігіттер дегенде. Уақыты келді бұлардың да барлайтын өзінің уақыты бар жігіттер кімнің тек шыдау керек. Тұрақлы түрде топ алуы мүмкін емес жігіттер, білесіздер. Қиын оғада өзіміздің практа жігіттер. Еще Ханзо, Заксой, Ильхам, Цеза, Team of Hunters игроклар жігіттер. Общий 19 килл, Цезадан болса 10 килл жігіттер. Ханзодан 5 килл. Заксойдан 3, Ильхамнан 1 дегенмен бұл командалық ойын. Әркім өз вазифасын атқарып жігіттер бұл жерде командалық ойын көрсетіп Team of Hunters игроклар бір-бірін түсіне алды. Топ-1 жігіттер 19 килл өздерінің минутлеріне жараса. Ойыншы 17 игроклар жігіттер бізде таза. Бізге әрқандай команда келсе де таза болады жігіттер. БК, Конор, Мелис, Скелл, как 4 килл жігіттер 3-ші орында. 13-17 амды NX игрокларынан бірге. Амды Шаха, как 3 килл 4-ші орында ВСФ игроклары. 7, 9, 11 килл. Әзірде 5-ші орында X игроклары. Топтан түсіп өтті олар. Меско бар, Альфа, Хомчик, Левинхо. Как 5 килл жігіттер. Қарапайым Қарекең бар бұл жерде. Так, киллер саны 8 килл. Team of Hunters 7-ші орында 4 килл. 8-ші орында Акс игроклары 0. 9-ші орында игрокларымыз 3 килл.
10 орындағы 2 килл. Ойыншылықтар 11 орында қалып кеткен. 7 килл сәмен FS 6 килл 12 орында. 13 орында және де аксиялықтар 0. 14 орында жігіттер 0 бұл командамызда. 15 орындағы командамызда 0 киллдар саны эксклюзив аттең 6 килл қазірде. Әмде 17 орында 47 еуроклары 4 килл. 18 орында еурокларымыз 4 килл. 19 орында еурокларымыз көп тұрса жігіттер 2 килл. 20 орында 0. 21 орында 1 килл. 22 орында VG еуроклары 2 килл. 23 орында КК еуроклары 0. 24 орында 2 килл сәмен жігіттер. 25 орында көп тұрсылар 0 килл. Әзірде жігіттер тема фантазия еурокларынан топ 1. Ханза, Заксо, Ілхамынды Цеза, контент мейкер жігіттер әзірде. Тема фантазия еурока 10 килл сәмен жігіттер. Топ 1. Цеза ең көп килл қылған игрок 10 килл жігіттер әзірде. Ханза, Ханза Уин ең жақсы игрок. Әмді Цеза ең ақыр киллді алып топ командасынан топ 1 алып берген адам игрок жігіттер. Последний уничтожение ақырға килл есі, ақырға файт есі жігіттер. Командасына топ 1 алып берген игрок Цеза. Тема фантазия жігіттер. Әзірде топ 1. 19 килл команда хисапта жігіттер. Ал жігіттер тайымыз ба? 4-ші карта. Қалай бұлай жігіттер? Давай жігіттер, 150 лайк, easy. Сразу айди пароль. Да? Давай жігіттер, 150 лайк. Сіздер қолауыңыз керек өз еурокларымызға жігіттер. Атынан Конорға сәттілік ойыншы өлі жетсін, да, жігіттер. Қолау отсаңыздар болады. Да, жігіттер, лайк басып қолап отырам жігіттер, еурокларымызда. Бізде 4-ші карта жігіттер, Мирамар картасы. Ойнамыз қолаға да қызып атырыпты. Енді сіздерден жігіттер қолау күтеміз. Давай жігіттер. Қоламасақ болмайды ғой жігіттер. Өзіміздің еуроклар, өзіміздің Қарақалпақ киберспорт еуроклары. Да, жігіттер, 150 лайк, сразу ID пароль жігіттер тасталынады. Кеттік ал ашып отқан ол. Уже команда бөлінбастар ма? Давай, жігіттер, кеттік, 150 лайк, сразу жігіттер, ID пароль. Біздерде желание отырыпты жігіттер, как сіздерден жігіттер. Давай, эмоцияларыңыз, как қолауларыңызды білдіріңдер жігіттер.
қолау қайтып қолап отқан жігіттер как ауызбіршілік екенін, жігіттер қандай ауызбіршілік бар екенін көрсетіп жіберіңіз жігіттер. Қолап. Давай, жігіттер. Ой. Давай жігіттер, ой, реакция көрейік жігіттер, біз тайымыз ғой. Давай жігіттер, ояның жігіттер. Төртінші карта бар жігіттер. Сразу один пароль. Кеттік. Қане реакция? Біз игрокларымызда жігіттер өзімізді қоламасақ көтермейміз ғой жігіттер. Болмаса қояқ, ұйқылай қояқ болмаса жігіттер. Неғамыз әлек болып. Сіздер қоламасаңыздар жігіттер ешкім қолап кетпейді. ID пароль беріп қойса жігіттер, как қоламасаңыздар ID пароль бермейді жігіттер. Да, серьезно жігіттер. Болмаса ойын отказ жігіттер, серьезно. Кеттік жігіттер, 150 лайк сразу. Бізде тайым ғой, білесіз ғой жігіттер. Уже міне лоббиде отырмыз ғой. Уақыт жібермейік жігіттер. Бастық қойында бір. Да, сен біліп тұрпын ғой, баспай отқанлар бар ғой. Как статистика бәрін айтып тұрыпты ғой жігіттер. Солардан өтініш етіп отқан. Сіздерге айтушы рахмет, басып отқанлар. Поддержка қалай жігіттер, давай. Бір жүгір адам жоққа, бір жүгір адам бар неге жоқ ол? Одан да артығы да бар. Соққа дейін орлағамыз. Просто арада азғанда жүзі соқ қалды. Ой, бізде де жігіттер, біздердің үйрокларымыз, қолаушыларымыз қолалардан низатлар келетін білмейсіздер жігіттер, қолаушыларымыз. Қолап отырысқа. Да, білем ледник. Қолам өтқалар айтатын жігіттер. ID қатта. Да, ID жігіттер бізде тұрыпты. Бізде сразу тастаймыз. 150 лайк болғанда ғана жігіттер кеттік. Қолау керек қой өзіміздің игроклар жігіттер. Лайк басамыз. Go 150 лайк. Сразу.
Hamma аккаунттан бас. Ондай болмайды ғой. Жігіттер, давай. Қайтсеңіз сөйтіңіз жігіттер. Жігіттер, 1 минутта толып қалатын білеміз ғой жігіттер. И оған қарашы жігіттер, бұл жақта қолданып кетпесеңіздер. Жігіттер, болмайды ол. Тайфун, как? Көріп тұрған статистика 140-ға жауап бермейді, 150-ге жауап береді жігіттер. Арқайын жауап береді. Давай, жігіттер. Сіздерде не кетеді? 150 лайк сразу. 4-ші карта бізде жігіттер. Да, сіздерде не кетеді жігіттер? Қолдарыңыз ұшына тұрыңыздар ғой. Өзбекстанда ана контент мекерлер бар ғой жігіттер. Солардың да кіріп басып жүрсіздер ғой жігіттер. Уже атымен ғой өзіміздің игрокларға басайық. Келсін, өздері келсін, біздер бармаймыз ешқашан. Басқа да контент мекерлер. Давай жігіттер, атмен ба өшесін да? Ұйқылаймыз ба? 5 картамы, брат. Да, уже 4-ші картаның өзіне жігіттеріміз жоқ қой, жаланес. Көріп тұрмыз ғой. Ұрыстан атын өзгеч берекет. Давай жігіттер, жаланені өсіру керек қой, болмайды ғой. Болмайды ол пахан. Да, 25% адам басқан жігіттер. 25 как, да. Брат, ашылып тұрыпты ғой жігіттер, мұнда тұрыппыз ғой тайын. Сіздерге қарап отырпыз ғой. Go. Жұмсаға табысы, рахмет, бекзат. Да, жігіттер, мен де күтіп отырпын. Так, сіздердің қолдауларыңызды күтіп отырпын. Қолдамасақ, одан қор паблик қой, жігіттер. Өзі пабликтен практың парқа қалмай қалады, жігіттер, қолдап отырсаңыздар. Құдды ютубер, как білеміз сені. Душе, алдынан бері қолдап кетірсің, душе. Рахмет. Да, Ерангел емес, Мирамар катасы жігіттер, оғада қызық. Ешкімді шақырмай отырып жігіттер. Сразу 150 лайк, сразу кеттік. Да, әммен достарыңызға өлесің жігіттер. Неше карта болады? Ой, сіздердің сұрауларыңызға жігіттер, сіздердің сұраныстарыңызға жігіттер. Еще. Сіздердің қолдауларыңызға байланысты жігіттер. Қалайсыңыздар, буткемп 4-ке 4 жігіттер, командалар тайын болса. Не дейді? По-дружески визит бастайсыздар, сразу жігіттер тасталады. Да, 10-ші жеті, кірің давай. Қазір код тұрсып қалып шығып кетеміз. Да, жігіттер, да, біздерден сондай, сіздерден сондай. Не қамыз жігіттер, сразу қолдайын, еріңбең болды. Басамыз, болды. 4 лайк қалды жігіттер, сразу. Go, айди менде бар жігіттер, сразу тасап берем. Отырып қой лоббида енді. Отырып емес қой. Ой, 1 минутта толып қалатын білесіздер ғой жігіттер. Жіберіп қойыппын. Да, 1 лайк кеттік жігіттер. Сразу. Секундта тастап беремін жігіттер. Да, кеттік ма, ID пароль. Кеттік жігіттер. Қалай брат, мен кланым қатынаста бола ма? Неге болмасы екен, Мейірбек Ұзақбергенов. Давай жігіттер. Брат, 13-пен ойнайтын кланды алып берсе, жігіттер, 13-пен кім ойнайды? 13 клан игроклармен кім ойнайды жігіттер? Да, ID пароль тасталынды жігіттер. Кеттік.
13 клан игроклар мен кім ойнайды жігіттер? Визит бастап отырыпты. Әрқандай клан дейді. 13 пен 12-лар ритбаға қабыласын. Ритбаға емес, как сөйерді айтың болды. Тайым болсаңыздар, жібере береміз. Да, білесіздер, ютубқа кезінде салатын. Біздер дейді. Вера, что там? Қайсы? Тегіңіз бірдей болу керек, жетер. Қызық болу керек соң үшін. Тегіңіз бірдей болмаса айтпақ қойың ма, егізі. Біздер болмайды ғой бұл. Егізі дейміз как? Никіңіз жоқ, бля, жетер. Болмайды ғой. Болмайды ғой, жетер. Болмайды ғой ола. Да, болу керек санау жігіттер. Бірінші күн болатын болса, ID болады бірдей. Да, қылың жігіттер. Братан, кіте қойып тұрған ашып алайық. Мира маркатасы жігіттер, сірә ашып алыңлар. 62 игрок бізде әзірде. Лиги хвата, не сам бар.
Да, жігіттер, біздерге андай өзіңіздің қырларыңызды көрсетпеңдер. Әртүрлі сексуальный затларыңызды жазып жігіттер. Бізге қызық емес, кек боласыздар жігіттер. Қаш дедім ол шетке. Не болды? Қарақалпақлар келеді. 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 Қаш дедім ол шетке. Не болды? Excuse me, bro. You're excused. And I'm not your bro. Басай бер, Цеза, басай бер. Кеттік. Тайымыз ғой. Excuse me, bro. You're excused. And I'm not your bro. Excuse me, bro. You're excused. And I'm not your bro.
Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karagapaklar geldi. Kaç dedim o şetki? Ne oldu? Karagapaklar geldi. Жігіттер уже біздер дайын. Донат істеп тұрған жоқ жігіттер. Excuse me, bro. Екаттен кіреді да, жігіттер. Так, бізде. Так, жігіттер, қазір полностью шахлауға кірісеміз. Давай. Таймыз ба? Так, бізде 25 команда 78 еуро. Командалар еще. Ешқайсысы минус емес бұл. Қазірде жаңа бірінші команда минус болды толығымен. Да, жігіттер бәршеге ұмейді. Жақсы ойын көрсетіп бәршеңізге несіп етсін жігіттер. Ханза. Тем Харикин атсываты көрсетті, ребят. Давай, Атон. Что-то сен күлмей атсың ғой. Ажил, что-то май, ажил. Хабарласып кел ақыр, бармысың ақыр. Ажил, бердақыр Ролан, аура. Как біздерде бердақ минус. Бар. Бізде. Жоғарыда қайсы команда қазірде көрсетеміз жігіттер. Тем Харикин азғаны күтеміз.
fight мұнда ғой жігіттер. Ажел. Дегенмен жігіттер әрқайсы командада бір ноктан бар. Ажел full как. Так, мерси. Аура тарапынан жігіттер қандай қыз бала игрок мас. Қандай жігіттер ұзақлықтан нок қылуда. Ажел түсіріп қалынылды. Дегенменен 13 ируклары минус. Full. Kings Power ируклар тарапынан. FS, Акс Рома. Fight бар екен. Жігіттер fight керек бізге fight. И одан кейін көрсетеміз. Да, ксируклары бізде. Байдым жаман ертең кірем. Wi-Fi ма? Да. Бірталай адам кіріп отқан шығар. Болды, атон адушы. Лайк пас деп отыр. Салам алейкум, арманлар. Аббаз Мавратов адушы. Жақсы. Алейкум ассалам жігіттер. Баршаға жігіттер, ендігі өттен баршаға салам алейкум жігіттер. Каналымызға ағза болып подписаться басып жігіттер, ағза болып қоямыз. Жойты алып айтымалық жоғары. Біздерде X-Reaction Game YouTube каналы. Телеграм группамыз Киберспорт Каракалпак. Аты өзгеше. Дегенмен ертең өзгертеміз жігіттер. Өзгерту ойымыз бар, Қаралпақша өзгертуге. Бірақ рекке шығуымыз керек. YouTube бізге ұсыну үшін жігіттер басқа да игрокларға ұсыну үшін, бізді көру үшін жігіттер басқа елдегілерді ойынымызда X-Reaction Game деп сөйтіп қойдық жігіттер. Ajax, Kings Power жігіттер бұл жерде Али Ajax кірді. Тең. Kings Power, Араб, Аза, Макс, Панда. Аза ертең кіргізбеймін сериозы, атын өзгертпесең Аза. Болмайды ол. Атты қабылғандай қатырасың сен. Так, бізде. Брат, игроктарым Джоза минус. Тайсон, тип-топ, Панда. Қазірде Ашировичта как минус. Осы игроктар тарапынан жігіттер. Аттен алып бере алмады дегенмен. Біз қайран, Мұратова минус жігіттер. Ол бірге ұтып бармай жоқ қазірде, Аббас Мавратов. Оған азғантай 30 қойып жігіттер ол ойымызға. Оны мен араз алғаны қоймаған жақсы деп ойлаймын жігіттер. Көңілімізді тәлемген жақсы. Және. Салам алейкум, жақсы. Алейкум ассалам. Ajax что там? Амазан ба? Жігіттер ендігі өткен башыға салам алейкум. Ендігі өтқалар баршылық статистика айтып отырды бізге. Каналымызға ағза болуды. Подписаться. Жігіттер бір ғана коммент жазып ұмытпаймыз. Қолап кетеміз. Бек NX толық әрекет. Брат, бәрі стрим қарап ойнап атыр ғой. Не қызыға қалдық ойыннан. Қайдан қолама және жігіттер болу керек. Сіздер сұраңыз болса қолап отырсаңыздар болады жігіттер. Аман. Қалай өзің көресің, жақсы шүкір. Ajax. Біздерде бәрі жақсы ғой. Өзбекстан Виктор Давлат. Өзбекстанда алышмаспан башқа жаһанға. Өзбекстан бізде.
Феникс. 13 гол жетерліктеріне қарсы. Таза команда минус. Феникс жігіттер жақсы. Топ екенін көрсетті бұл жерде жігіттер. Таза командалар тоқнасы қызық болады екен жігіттер. Я ананың күшті екен, я мынаның күшті екен білмеймін жігіттер. Ал. Что да, және Kings Power жігіттер. О. Ажел. Және жігіттер файт. 13-37 болады жігіттер. 13-37 минус деп ойламаң. Және де бар еуроклары. Ажел, чё за? O турнир емес ажел, баса қой артқа. Қайт аятты ажел. Қайсы аза, атын өзгерту. Өзіңнен азан ғой? Сен азан. Болады жақсы екен да. Сен азан ғой? 5 минутқа қою керек, брат, болмаса қиын. Общенен қалай қыламын сонда мен сөйлескенде. Аякс. Брат, друзья, алам қияр легионда. Легионда. Алам шектер, тасап ойнай. Брат, стримге задержка қою керек, болмаса әме стримнен қарап отыр. Ойының қызыққа қалмайды. Ойнап қалсын жігіттер. Одан кейін турнирде задержка қойып сасырды. Главный еті бар. Зонаға үйренсін жігіттеріміз. Почти зонада қап қойып атыр еді. Қазір әме зонаға үлгеру бойынша әрекет етіп отырыпты. Қазір 50% жігіттер зонаның сыртында қалатын жігіттеріміз. Баста 70-80% болатын жігіттер вообще так. Ешкімде болмайтын еді ғой жігіттер зонамызда. Да, аура. Давай жігіттер, көрапсыз. Даже буткемптерем жігіттер. Хам соло, хам командалық киллер рекорд. Сол ойында ең көп килл еще. Топтам алып кетіп отыр ғой жаңағы қыздарымызды жігіттер. Ешікті шоқ шығар. Ондай қыздар. Ешқайсы елдің ұрықларын. Жоқ едім. Жігіттер стрим қарамай ойнайық келгенше. Давай жігіттер. Комбека қарсы. Чо за? Сезонок. Тұрғызу керек сезона жігіттер. Эксклюзив еконай. Нок. Эксклюзив. Види. Загон еруклармен бірге. Заксай. Смокер. Сезон минус қазірде. Алдың ойымызды көрдік жігіттер. Қандай ойнағаны жігіттер. Эксклюзив. Әмді Team of Hunters жігіттер тоқтасу. Қайта тоқтасыға отырыпты. Алдың ойынымызды Team of Hunters минус қылып еді. Қазірде не жігіттер, не істейді? Нормальный емес па? Неге жаман ба? Деп қатырасың. Апсында көмейді отыр. Жігіттер, файтты қарам жігіттер. Екіге 4 жағдай. Ақ минус. Ақ нок. Енді 2-4 тезек болады жігіттер. Заксой поддержка бере ала ма? Файт қылу керек. Ілхам. Бір нок бар. Арто. Бека. Заксойдың қолында ойының бар жігіттер. Да, минус Team of Hunters. Да. Бүгінгі күнге жігіттер. Бүгінгі үшін Team of Hunters әмде эксклюзив ортасындағы очколар 1-1. Алдың ойынымызды көрдік. Team of Hunters жауып кеткен. Есть нормальный оны, жігіттер. Давай, жігіттер. Қола отырақ сүйріктарымызды. Не ал, жігіттер? Кешер қырсыспақ айтты ма? Қоныс ауылдағы Орақбайдың несі ғой, тойы ғой? Жігіттер. Сөйтіп. Я сіздерге айтып отпын. Сен тыңлаш қатя мен. Оны, көтін қартпа маған.
Ой, мумияң. Жігіттерде болады. Кейін ойын бізде. Нариманго. Азан атын айтып отырман. Сен жазып қойған қарасау, Атон. Ондай болмайды ғой вообще так. Аза ёбір деп қойсаң, не зат ол? Айтпақ қойын десем, айттырып отырсаң. Басқа зат болмай ма? Или миы бұзылған ба ол азаның? Кеспейді заттар қоймайды ғой, жігіттер. Өмияным. Біреуден алған шығар дейсің, еші да. Қайдан білейін? Өзінік шығар. Kings Power көрсетті бұрады да, жігіттер Kings Power ма? Жел қалды Kings Power юлықтарынан қазірде. Эксклюзив бар. Топ қарекет, кейін тем қарекеңде бар жігіттер. Ма, көр, Атон. Ник бола ма? Дұрыс өзің. Алып қалды ма? Так. Да, жігіттер, текстура шайып тұрға бұрады. Да, текстура. Өзбекстан теңдір, Өзбекстанға деген. Тұрмызда 1 минут. Почти 1 минут жігіттер сөйлеп. Так, жігіттер, ауызша қайттық эфирге.
жігіттер болды. Бәрін көреді. Типа, минус как 7 команда. Вот, Simple, Walker, Ажель. Бізде. Атон енді білмеймін Атон. Так, вроде не бола ма прак. Давай жігіттер, қоласаңыздар болады. Давай бір секшенлай жігіттер, кейін карта, сразу жігіттер. Әзірден қолап отсаңыздар болады, әзірден басып отсаңыздар болады жігіттер. Біздер тайын, біздер шашамаймыз жігіттер. Так, тем қарекең. 13. Эксклюзив там фул. 13-17 рухлар да бар. Экзео да бар. Тем қарекең де бар. 13 де бар. Kings Power'дан Ажел. Бір өзі. Ой, жігіттер, сіздер қолынан не келетін? Қайдем ауыр. Ой, аз көресің сен, аз қарпай көктер қалай қоллайтын. Бір секселак қайдем ауыр. Ай, сен амыр. Қарап тұр қазір. Көресің сен. Қалай жиналатын. Еріктер бір-бірін қалай қолайтылған. Так, бізде Альфа, Ливинхо. Хомшек, бізде 5 килл командасында. Телеграм каналына шығып кетем ма? Телеграм канал салсақ көміршілер. Аз ғана перерив қылдық қой. Жігіттер. Фу, актив болып қайтып келдік қой біздер жігіттер. Акс Макака, аксирокларына қазірде Макака бір өзі 6 килл есабымен жігіттер. Командаластарын абырой үшін өзі көресе отырыпты. Панда тем қарекең, игроктары Макс әмде Панда. Екеуі тем қарекең үшін команда есабында 11 килл жігіттерімізден. Левинхо, Альфа. Хомшиктері әзірде Меско бар командаластарына жәрдем бере алмайды. Закон. Акс игрока Макака бір өзі. Види игрока. Минус. Стрэнджердан килл. Давай жігіттер, 180 лайк кейінгі ойын жігіттер. Желание орып тұрма, кеттік жігіттер. Кейінгі ойынға біздер тайын, сіздеріне жігіттер. Давай реакциямен білдіріп кетеміз. Хомшик. Да, ойыншық бар. Әзірде YouTube каналымыз Extra Action Game болса, Telegram жігіттер. Қарақалпақстан киберспорт жігіттер. Мұнда ссылкасында сауыттан сіздерден басып кіре бересіздер. Киберспорт. Кибер дейсіздер, жер сызық. Спорт дейсіздер, жер сызық. Қарақалпақ деген біреуі бар. Ол канал Қарақалпақистан десеңіздер. Группамыз кеп шығады. Киберспорт Қарақалпақ бар. Киберспорт Қарақалпақистан. Біреуі группамыз, біреуі каналымыз. Минус. Ал Макс бар бұл жақта. 2 соло. 1 сквад. Фул. Жігіттеріміз топқа жақын. Эксклюзив еруқтары топқа жақын жігіттер әзірде. Види еруқта бар, закон еруқта бар ішінде. Келашан оғы да көп.
18 kill жігіттер әзірде. Бүгін солыда айырып тастаған игрокты көрмедік почти, я жігіттер. 10 kill көрдік, ол да Сезадан еді. Қазірде Макстың бір өзі қалды жігіттер, фулл сквадқа қарсы. Давай, Макс. Так, жігіттер. Эксклюзив игрокларынан екі ұнай. Әмде VG игрока Стрэнджер, әмде закон игрока Бекадан. Әмде Артуа эксклюзив игрока жігіттер бұлардан. 18 kill команда есабында. Топ-1. Екінші орында Тем Харекең жігіттеріміз. Аза, Макс, Араб, Панда. 14 kill есемен жігіттер. Әмде Kings Power жігіттер. Үшінші орында. Әмде қыз бала игрокымыз да бар бұл жерде. Роланд, Ажел, Бердах, Аура. Как жігіттер 5 kill есемен Kings Power. Үшінші орында жігіттер. Төртінші орында 13 игроклары. Simple, Азамат, Мирон, Уокес, как 6 kill. Экс игроклары және де 5-ші орында 5 kill. Акс игроклары 6-ші орында 6 kill. 7-ші орында игрокларымыз 2 kill мен 8-ші орында игрокларымыз 3 kill. 9-ші орындағылар 0, 10-ші орындағылар 0, 11-ші орында 3 kill. Темір Хантерс игроклары еді бұл жерде. 12-ші орында 1 kill, 13-ші орында 4 kill. 14-ші орында 0, 15-ші орында FS игроклары 2 kill. 16-ші орында 13-17 игроклары 2 kill. Пепкен бірге. 17-ші орында 0, Ханзоме Лаки Гай. 18-ші орында Братва игроклары 3 kill. 19-ші орында VCF игроклары 4 kill. 19-ші орында 4 kill. 20-ші орында P0. 21-ші орында Kings Power 0. 22-ші орында 0. 23-ші орында да 0. 10-ші игроклары 24-ші орында және 10-ші игроклары 0. Lost игроклары 25-ші орында 0. Қазірде Иконай, Стрэнджер, Закон Бекамды Артудан жігіттер 18 kill есебімен топ-1. Да, қолдауға арз ететін игрокларымыз көп бізде. VIP клаузер қайда? Мұнда отсын ғой шатты. Пинк, да, Макса Пинк көрдік. Жігіттер Панда, Тем Харекең игрок 7 kill, ең көп киллған игрок. Әзірде Артуа ең жақсы игрок жігіттер әзірде. Кетті, бір секциялар жігіттер сразу. Кейін карта жігіттер болу керек. Сіздер қолдасаңыздар ғана. И болмаса буткемп жігіттер. Осы сіздердің өз қалеулеріңізде. Я буткемп, я болмаса жігіттер обычный карта. Эрангел. Қалай бұлай жігіттер, желание қалай 170 лайк болуға жақын. Азайда бұл жігіттер 180 лайк баса сразу. Кейін картаға кіреміз. 180 лайк жігіттер изи ғой, қолдарымыздың кеп тастайды ғой ондай зарлар. Жот емес қой біздердің игрокларға ондай жағдайлар. Қолдаушыларымыз үшін. Сразу ғой, изи ғой ондай зат. Давай жігіттер, ол өздеріңіз сұрайсыздар. Не керек? Зат ойнаймыз жігіттер. Сіздер айтасыздар, болды. Солған тайымыз біздер. Пуш қылу керек еді сол жерде бар ғой.
Давай жігіттер, 180 лайк и сразу кейін карта жігіттер. Кеттік. Да, Ерангел жігіттер, сіз сұрап отқан Ерангел болады. Го! Ези ғой жігіттер, 6 лайк. Сразу. Менде лобби бар бірақ. Ja, lobby керек емес жігіттер біздерге. Біздер турнирский лоббиде ойнаймыз как. Кім аштыңыз, кім алдыңыз? Асет кім ұтты? Лот зор. Білмейміз, Лотан жауап лобби, кеттік. жігіттер. Как турнир үшін даярлық. Кеттік, Білің 180 лайк жігіттер, ақыллылар сразу кейін өздері карта. ақыллы. Ашылады. Біз тайын, ал сіздеріне жігіттер. Не ақылай? Давай реакция. Пуш қылатын жерде пуш қылмады. Давай жігіттер, 180 лайк, сразу жігіттер, Оңыз сразу тайымыз ғой біздер. Біздер күтіппіз ғой жігіттер. Ешкіммен сөйлесіп жатқан жоқ. Біздер тайын атақ жігіттер. Тек сіздердің қолдауларыңызды күтіппіз жігіттер. Төртінші карта, төртінші деп бұңыз жігіттер. Бесінші карта біздерде карталар саны көп жігіттер оғада. Және ойнаймыз одан кейін және жігіттер. Сіздер қоласаңыздар, сіздер әрекет етсеңіздер, как? Давай дегенсіңдер жігіттер, как сіздерді сұраныс болса кеттік. Ридда? Біздер тайын жігіттер. Микрофон жағып жібер. Риддамен сөйлесіп. Алло. Ау, Ридда. Лайк қайта басылмаймызға Тағы бір Ерангел болады екен дейма, Ерангел болғызайық дейма, не қылып бірдеңе дейді ол. Рахмет жігіттер.
Hi, everyone. Let's be friends. Hamza sen kireceksin mi dedin? Zahoy yok bu. Men kiraman. Жігіттер болды, кеттік. Да, ID пароль жігіттер састап беремін. Ой, көрдім ғой сіздер, қайтып қол ауларыңыз жігіттер. Біздер тайын қазірге. Зайбал, рахмет. Абай Кулчиков болды. Азғана күтіңдер, енді ID пароль тастап бере жақпан жігіттер сіздерге. Да, сразу тоқсат жігіттер, сразу тез, будка емес. Кейінгі ойын ерангел жігіттер. Алдыңғыдан жігіттер бәрі-бірім уақытта ұтуатпыз. Да, го, азғана жігіттер. Азғана күтіп тұрамыз, енді. ID пароль тастап берем жігіттер. Міне күтіп отырып сіздермен бірге. Да, келді. ID пароль жігіттер сразу. Жігіттер азыр алып. Шерзат Мақсетов айтышы, рахмет, бірақ олай болмайды негізі ғой. ID неше лайкта? Яқ, ID жігіттер болды. Тастай жақпа ма жігіттер? Ма ID сәрге. Пароль бар жігіттер білесіздер ғой? Да, жігіттер күттіріп қойғаным үшін өзір сілерден. Да, мен де күттіргім келмейді ғой жігіттер, қате түсінбейсіздер да. Кеттік. Кейінгі ойын жігіттер. Го, Султанбек Мұратбаев. Да. Кеттік жігіттер. Баршыке, ассалаумағалейкум. Енді кіріп кетқанларда баршылықты бізде.
Extra action game. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim Hurşet'ke? Ne oldu? Karalpaklar geledi. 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 Kaç dedim Hurşet'ke? Excuse me, bro. Karalpaklar geledi. Так, жігіттер, не болды? Басыланды ма? Бізде 61 үйрек. Так, 1 минутта уақыт. Яқ, 2 минут екен ғой жігіттер. 2 минут.
Давай қарпақ сала жігіттер. 2 минут қалды бізде. Так, бізде уже болды. Кеттік. Рахмет сіз адышы. Так. Қызды қойым болады жігіттер енді әзір. Қаш. Не болды? Қарақалпақлар кетір. Так. Қалпақ сала жігіттер адышы, да? Тайымыз ба? Ошо жүруде игрокларымыз. Давай жігіттер, судан ке салуық па? Сіздерде желание болса болды ғой? Сіздерде тайын ғой, атак. Сіздер тайын болсаңыздар болды жігіттер. Давай жігіттер, 200 лайк, easy. Кеттік. Теза сала, да? Теза сала жігіттер. Так, бізде жігіттер. 19 команда, 59 игрок. Дегенмен жігіттер, ойын деген қызық болуы. Тезадан байт. Жандыма, екінші нок. Тезадан. Командаластар нок. Тезаны. Варсмокер. Мен переканды құлалады. Қарсылас командаға да жақсы қарсылық көрсетіп отырып дүйруқтарымыз. Жігіттер, қараңыз, сразу зонаны берді, еще зона жігіттер. Жігіттер, ешкім жоқ зонада. Жігіттер. Қызық болacak. Так. Султан Мачо. Аксылар бар ма? Да, жігіттер, бар болу керек. Аксы оғада көпейді. Хотя бір командасы кірген болу керек, жігіттер. Давай қолдап отырамыз, жігіттер. Easy, жігіттер. Реакция көрсетіп тастаймыз. Қайда біздің легендалар, жігітлер? Давай 200 лайк. Easy, жігіттер. Кейінгі ойынға жігіттер 200 лайк. Сразу. Лума күтпейміз, жігіттер. Қазірден бастап айтып қоямыз, да? Қазірде. Тема қуантаршы. Сіз қайтылар. Бірақ минус. 95 еруқлар бар екен ғой. Касин. Ал. Кингс Пауэр еруқлар да бар. Аякс, Квами, Али. Да, Квамиден 3 кел. Аякс 2 кел. Қазірде.
Так, Хасин, жақсы ойнады. Лок! Сұлтан матчодан. Изи ойын. Жігіттерімізден ойын деген. Тынық қой еще жігіттеріміз. Так. Сұлтан матчо. Али. Аякс. Сейчас Аякс. Давай. Ойын көреміз. Сұлтан матчоның да қандай ойынын көрдік жігіттер, қайтып ойнайтынын. Қай дәрежеде ойнайтынын. Арто қойып жіберіңге брат. Так, көреміз азыр. Бека. Бізде қайсы командалар бар. 14 команда 41 юрок. Дегенмен зонада ешқайсы юрокымыз зонада емес жігіттер. Так, Мироннан қандай нок. Эскеспенен қандай жігіттер. Өнерменен ойын көрсетті. Өнер екен ойна қолдың бәрі. Бармақтың бәрі де. Және де. Ена 505 лаксар. 515 юроклар да бар. Және де. Так. 13 515. Веякензак. Saat kolektör. Daha koyayım şeker. Мен кіре алмай қалдым, брат. Арто қойып жіберіңдер, брат. Қазір көреміз. Артода оларда да файт болып жатыпты. Қалай файт болып жатыпты, жігіттер? Жоқ, меніңше файт. Қазірде ешкімде. Шығады ғой, келшаттан шықпайды ғой. Я мен байқамаппын ба. Қарап отырыңыз ғой. Ал файт енді осы жерде. Игрок 375. Умираться мен қойбаған ғой игрок. Хейпа, скотчош. Aldı. Hippo çıkardı. Ego da hop. Давай. Team fight bizde. Diyeyim mi? Oluyor okumuzda var.
қандай? Кензо. IQ-ңнан беріп тұр аз ғана. Кензо. Кензо қандай аты да жігіттер. Көрдіңдер ғой? Моншируклар зона кіруде. Пари бар, закон. Кензо. Вид самурай. Вид емес, УП самурай. Яна Evil Not Alone деген яна жігіттер. King's Power ируклар да бар, 515 ируклар да бар, эксклюзив да бар. Arto, Stranger, еконай жігіттер. Міне, файт жоқ эксклюзивта. Келлар сан 0. Еш саттан қап қоймадық, кешіп қамадық жігіттер. Айттық қой жігіттер, файт қаяқта болады, көрсетеміз. Көрдіңіздер ғой жігіттер, зона оғада кішкене. Қалып қойсаңыздар, кеттіңдер. Зонаға жаңа кіріп атырып ирукларымыз. 11 команда 27 игрок бізде жігіттер. Аха, енді шоха, наркотикте ам игрока. Бұл Өзбекстан клан игрока жігіттер. Шоха, бір өзі кірді. Жері кланы қарса. Тактика галактика болып кетті бұл жақ жігіттер. Такым 10 команда 26 игрок. Фари. Тағылар аштик, үйге қаштик деп қашып кетпе. Фари. Машина бар. Давайлы ол. Так, азамат. Мерси, Simple. Уакас, вончилклар фу. Как будто Роман гаражындай машина коллекция қылып қойды бұлар. Ончылық жеті. Іздейміз. Бұл кіргеді. 10-17 жалып кетпеген баса жігіттер. Әзірде карталамыз код бір салон команда. Да, 10-17 жоқ жігіттер. Да, самурай. Мерсидің оқылуда. Так. Ешер тураспақ. Болды, 7-7. Какаши, да? Ару өрет уақытында кеше тураспаққа жігіттер айтылған. Болама тағы. Да, жігіттер 200 лайк баса сразу болады жігіттер. Кейінгі кеттік. Таймыз ба? Кейін картаға жігіттер 6-шы картаға. Бізде әзірде 10 команда 23 игрок. Ойнап сұқып отырды. King's Power'ды көріп бұра. Қажеті көрем жігіттер. Бізде Ханзо гранатасына кетіп қалды. Самурай бір өзі еді әттен. Да, King's Power'ды файт батырған деген жігіттер. Ролан. Газерді Нок. Қарсыластары эксклюзив. Артудан Ажел Нок. Арту тарапінен.
Organalarını yuvattı. Al bu жақта басқа игрокlarımız келіп қалды. Escobar, Livinho, Hanzo, Ardo, Игонай. Ал қарсыластары Фул, Жел, Роланд, Аура. Қыз бала игрокымызда ойын көреміз. Қандай реакциялар көресіздер әзір. Давай жастар, қолдап отырамыз дальше игрокларымызды. Біз қолымыздан келеді. Арто, Чоза, Арто жастар. Артоны қыз бала игрокымыз жастар. Файтты бастап берді, көрдіңдер. Да, екеуіме ол командаға да қиын еді, екі игрок еді. Бірақ қыз бала игрокымыздың ойынын көрдіңдер ме? Аура деген қыз баламыз жігіттер, реакциялар көрдіңдер ме? Буткемп королевасы ол. Королерден де корольдап қойып, королева болып кетті өзі жігіттер. Буткемпті топты бермей жақ. Бұлда қыз бала игрокларымыз бар жігіттер. Топы еще жігіттер. Ер бала игрокларымыздан да аяп атқан жоқ. Так, Ханзо. Бізде 7 команда, 17 игрок. Әрең кіріп кеп атыпты зоналарға игроктарымыз. Зонада Ханзо мен 10 игроклары бар. Ал 515 игроклары да кіріп кеп атыпты. Ала, және қыз бала игрокымыз бар жігіттер. Бір өзі Чоза, бір өзі тоғап кетеді жігіттер әзір. Қандай карта? Қандай карта? Қазірге Ерангел батырды. Әзір Шерангел ғой, почти екінші аты. Одан кейін Шимара болады. Шерамар ма, Шимара ма жігіттер, қандай карта? Так. Фари. Жақта да қыз бала игрокымыз бір өзі қалды. Минус. Симпударбина. Аура. Және қыз бала игрокымыз бар жігіттер. Одан да бөлек. Так. Содан кейгісі ма жігіттер, осыдан кейгісі Мирамар картасы болу керек. Көп болсаңыздар, 200 лайк болса жігіттер, сразу ғой. Қиын емес қой жігіттер. Давай ойын көрек. 515 еуроклары. Қазірді Blackstar Нок. Хасил қалды. Хасил жігіттер 3 кел. Демек жақсы ойнайды. Ал, ол жақта қыз бол игрок емес. Ал, Нала тәріптен қалай көрінеді? Бір өзі. Правильно. Қорқайын дейін. Қорқсаңан білдірме, Нала. Ал, Аура, және де қыз бол игрок емес. Қызық емес, ол файт жігіттер, килл керек. Аура. Так, жігіттер. Хасыл.
жігіттер кейінгі ойынға дейін дайындалып отырамыз. Кеттік жігіттер. Давай лайк қосамыз, давай қолдаймыз жігіттер. Қолдарымыздан келеді біздің. Бес команда 13 игрок. Бізде. Так, бізде қалай жалғасқан игрокларымыз. О, не істеп жатыр? Минус. Аширович. Бес команда 11 игрок. Рамза. Хасл. Еле жатырыпты. Так, X-Power, Вердах. Ага. Минус, как? Это был карган. Сейчас. Вердах. Еще надо. Аширович Амдаев. Как? Екі команда. Екіге 4 жағдай қазіргі. Бәлкім кеңіс бар. Бәлкім отелан. Да. Кеңіс бар жігіттер топ. Kings Power игрокларына жігіттер 6, как 9 киллмен топ 1 әжелден 2 килл, Роланын 4. Қызыл игрокымыз да бар бұл командада әзірде. Аура 1 килл, Аура Бердақ 2 килл. Жігіттеріміз 9 килл сәмен топ 1. Kings Power 2-ші орында Evil Notelon 3 килл сәмен. Аширович Срахабу. Әмді 3-ші орында Ханзо Мескавар Ливинхо, как 5 килл жігіттерімізден. 515 игроклары. Хасин Blackstar, Страх Электроник, как 4 килл. Как 10 игроклар жігіттер. Simple, Азамат, Мерси, Уокес, Фул. Қазірде 2 килл сәмен 5-ші орын алып жігіттер. Көрдік қой налан, қандай дивизия қылғаларында. Фаридігінде көрдік. Қызыл игрокларымыз 6-ші орында 0 килл, 7-ші орында 1 килл. Ол да баса Фаридан, 8-ші орында эксклюзив. Килл жоқ. 10-ші орында Самурайдан 2 килл, 10-ші орында 8 килл, 10-ші игроклары. Как Хипполар командасы 10-ші мен бірге 2 килл, 10-ші игроклары фул, как 5 килл. 14-ші орында Акс игроклары 0, 15-ші орында Kings Power, Квами, Аякс, Али, Неноид, как 6 килл жігіттер. Вест 95, NX, как 0 килл жігіттер бұлардан. Шанда Махасин, Лизард. Так, 17-ші орында жігіттер 1 килл. Тема Пантерс 18-ші орында как 2 килл. 19-ші орында 7 как Качин 1 килл. Жігіттер кейін ойнақтаймыз ба? Ең көп килл қылған игрок Ролан 4 килл. Ең жақсы игрок бұл Бердақ.
Да. X-Party в руках. Ламинациялар. Extra action game. Эксклюзив. ESG, Anime Gaming, команда газеты СФ. Кто на контракт? Да.
жігіттер. Дегенмен тегі бірдей болған жерге кірмеңдер. Шаржы беруіміз мүмкін себебі. Тегі бірдей болғанларды ерте кіріп жайласқаларды бізде қызмет етеміз, қолдаймыз. Нукос қазірде гранатаға түсіруде. Ой!
Қаш дедім осы жерге. Не болды? Қарақалпақлар келеді. Қаш дедім осы жерге. Не болды? Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Жігіттер, как арзғанда демалып алдық, восстановление болды. Жігіттер, уже кеттік, буткемп, енді тындырмай жібереміз. Дайынбыз ба, жігіттер? Буткемп, жігіттер. Ерангел, да, бағанағыда Ерангел жоқ, жігіттер. Буткемп жіберейік болды. Қатара, жігіттер, тындырмай буткемп жібереміз. Сіздерде желание болса болды, жігіттер. Біздерде желание толып тұпты. Так, бізде. Так, айтаман. Бізде. Прак. Прак емес. Уақыт жазбайсың ба? Мен жазайын аш. Bootcamp. Сонок. Ай, болды. Ай, рахмет. Оу, ана группаға мынандай қылып жібер, ашма. Айтамын, өзім кейін айтармын өзіңе.
Четкий жігіттер, уақытына қиналмаңыз. Біз полностью тайм жігіттер. Жігіттер, кеттік қане, реакцияға шомып келгелер бар ма? Тайымыз ба жігіттер? 215 лайк go еренгі кейінгі ойын, братан. Қане кейін 215 лайк жинасаңыздар. Жібере береміз. Дегенмен юро жоқ қой болған жігіттер. Давай ерен болмаса Ливик. Яқ, Ливик қош. Менде жоқ қой Ливик. Дейсіп қылма, буткемп сәкіреміз жігіттер. Амми буткемп жігітлер. Амми буткемп сәкіреміз. Да? Амми буткемп жігіттер. Давай жігіттер, изи. Оқанда санукка буткемп ойнай бережек. Бірнеше мәрте ойнақ жігіттер. Реакцияға жолып келген роликтарымыз бар ғой. Соларды жүзеге шығарайық, бір көрсетейік қане. Кім туап бізде? Так. Как чудеса. Уже 20 игрок бізде. Тайын. Ал жігіттер, желание қалай? Бізде ортұртпыз жігіттер. Тайымыз. Так, бізде жігітлер сағат 1 болуына қарамай 26 игрок кіріп отырыпты. Да, кеттік пе, жігітлер? Бізде бәрі жақсы, бәрі орында. Қалай бұлай жігітлер?
Да, уже жігіттер біздерді тайын үйректеріміз. Жызло, го. Го деген ма? Инсейн бүгін ойында көрінбеді ғой, да, жігіттер? Сілер осылай деп сорап тұрсаңыздар жігіттер көрінеді. Давай сілер сораң Инсейнді. Инсейн келеді жігіттер. Да, Инсейн өзің фанатларың бар, өзіңе тән келіп ойнап тұр сөйтіп. Лайк басу тоқтатпайым жігіттер, 220 лайк сразу буткемпіз және жігіттер. Лумей сәт сорамай сөйтіп сразу баса жібереміз. Go. Так, ваши комментчиктер бәршіңізге жақсы ойын көрсетуіне несіп етсін. Так, бізде қазір тас деп көрсетеміз. Акс, Арты, Ролан, Чоза. Таш, бәрі буткемпте жігіттеріміз. Хипа, Левинхо, Конами, Бека, Жел, Бердах, Ролан, Куин, Джага, Миролыш, Бека, Хипа. Юпита, үйректеріміз Саклан, Батузай, Бердах. Да, картадан қарағаным жақсы екен біздің. Курама. Да. Карамадин. Да, нок жел тарапынан. Ага. Так, Мура. Зе. Оливинко. Жақсы. Tenders life, find your life. Жоқ болар, Сәй жоқ бұл. Таңдар шығар. Бізде Ролан файтер өсуді. Ердақ. Құтылуда. Рома. Командаласын қайда? Азамат. Аура, жігіттер, буткемп королева бізде. Қайттан го буткемп, да, жігіттер, қайттан буткемп. Бізде Конами. Ажель, что там? Поддержка 7 вершишь? Ладно. Ага. Бердах, Ролан, Ютубчага, Мурра, Хипа, он что где-то, Рычков, так.
Жігіттер, 225-210 лайкта сразу жігіттер, буткемп. Кеттік. Еш тақпаймыз бүгін. Так. Жел, как көп жігіттер бұл жерде 6 команда тұзында қақта Загон Бека кіріп беруде зонаға. Аға, 2 игрок сыртта жігіттер, сыртта жүрген игроклар сіздер. Болмайды, олай шетте жүруге. Хипо. Аха, бердақ. Братлар, менің каналға да жіберім. Болмайды Wolf. Сен практикаларда актив бол, сен 2000-нан даже білмейміз көп жар. Алақандай қой біздерге сар. Хипо. Струкометр айтба, рахмет. Сөйтіп бірінші жазуын ғой сен. Так, бізде де 5 команда 9 игрок дегенмен буткемптің сыртында көбісі. Кеш байқаған құсайды. Болмайды ғой, жаға олайға. Хиполар, үлкен кішісі. Бәрі бар. Минус. Так. Хипо. Физиогатсамс и ажели. Что за? Ага, пингфайт ажели. Харма енді. Бар бол, тип-топ. Брадан. Шарфадаға қалай? Бар бол, брадан. Жодам. Техничне, таним екен деп брадан. Ай, селам. Так, Закон Бека жақсы зажимер екен. Прокладай байқадық. Брата, бір болды ғой, ұйқыламайсыз ба? Ерукларымыз арқайын ғой жігіттер, бізде де актив ерукларымыз. Қалай ұйқылайсыз? Так, ойнаймыз. Давай ойнаймыз деп. Ойын боламай еле. Да, және бір мәрте буткемп болу керек. Қапылғанда минимум бір мәрте буткемп болу керек жігіттер. Заработал солай. Мына командамыз көрейік. Ойыншы жетеді, что там, қоя қоймайсың. Болмайды ол, бұлай күтіп алу. Еще саттастар ғой. Закон Бека, молодец, топсаң сен. 3 киломен. Лучше жігіттер кейінгі ойында. Одан кейінгілер қашан келеді. Оңғарда жігіттер кейінгі ойында баса жіберейік біздер. Да, ойын болады жігіттер. Кеттік. Давай. Жігіттер, сразу 2 лайк кеттік.
Давай, жігіттер. 210 лайк сразу. Біздер кете береміз. Дальше. Жігіттер, уже таймыз. Ешқандай есат сұрамаймыз сіздерден. Кеттік екінші ойын. Екінші ойын деппіз ғой. Нешінші ойынна білмеймін, жігіттер. Портале ойнап тастадық. Дальше жігіттер, біздердің YouTube каналы, Telegram каналы, Telegram группамызда толмайқалар да бар. Или білмейтіндер де бар, жігіттер. Кіреміз, кеттік. Дальше, буткемп, жігіттер. Сразу ашылады, сразу ID пароль тасалады, жігіттер, әзір. Ой, не қалсам оны, жага. Жігіттер, міне, ID пароль сразу тасалынады, әзір.
алтыншы ойын ба жігіттер? 7-ші ма или 8-ші ма ойын сондай? 7 ма? 7 шығар. Планды орылап тастадық жігіттер, уже алға қарай кетіп барыппыз. Сола, яқ, сола болмай жігіттер, дуа болады. Поддержка болсын, хотя бір адам жүрсін қасыңызда. Так, жігіттер, оғада зор. 35 қылсаң да болатын еді, әлчер. 35-тің өзі көп. 35 қыла бер. Давай, жігіттер, кеттік. Кейін карта, буткемп және де реакция жігіттер сразу көрсетеміз. Давай жігіттер, қарылпақ сыйла. Уже 15 игрок бар бізде. Анда жігіттер, қарылпақ сыйла кеттік. Бізде 18 игрок. Дракон ешқашан реклама қылып бермейміз. Как себебі, практа қашан актив боласың, сол кезде реклама қылып береміз, дұрыс деп. Мешок қыл. Брат, ертең мешок қылыңыз. Қатырдың сен? Еконай. Жігіттер, прагымызда именно актив болған игрокларымызды ғана қолаймыз. Ешқандай пұл сұрамай. Дұрыс деп. Өздері минет етіп, жігіттер, актив болғанменен жігіттер өздерінің контентінде бір зат істеген болу керек. Сондай талапларымыз бар. Есаты жоқ, бірақ құрдан орға ойнап жүрген игрокларымызда жігіттер болмайды олай. Так, қолаң дейсіздер ма? Как бір зат істең. Именно сіздер өз орныңызды тауып кету үшін жігіттер қолаңыздан не келетінін көрсетіңдер.
Да, жігіттер, как нормальный контент қылсаңыздар, нормальный видео монтаж дегендегі жігіттер ойланып істесеңіздер. Хотя мәселен пракларда четкий видеоларды қырқып алып, да, қайтып қырқып алып, жігіттер қай жерден алып, қай жерден монтаждайтын как үйрет десеңіздер, үйретемін жігіттер. Просто так өзіңіз істеуге ермесеңіздер, бұл жігіттер. Аңсат негізі істеу жігіттер. Хотя пракларда файтларды жігіттер кесіп сап, өзіңіздің каналыңызға салып барсаңыздар, и мияқта сонда істеп отырып деп как істеймін қолаймыз. Да, жігіттер, именно өзіңіз 1-2 күн істеген затыңызды жігіттер өтіп қоламаймыз. Канал көтерілмей жатыр да, брат. ГТ Дракон, сен екіңді айт. И мен сені қанша уақыттан бері көріп кетқан болуым керек. Сен қазір көріп тұрмын сені, мәселен, қалай қолаймын сені? Сен танымаймын ғой мен. Видео салам. Да, сал, осы так. Видеоларын салып бар. Мені тез қазғана. Соны көрейік. Да, видеолайық одан кейін. Еді, ұялмай қалайық. Да, өз орным болсын. Разия қарапайым бар екен. 95 евроға қасин. Тут как жита игрока Джага бар. Артур Резек. Чоза Иконай. Қайта. Қарлай бересен ба? Сен де минус болады. Олай болмайды, да, Прямойға шығам, адам жоқ. Да, оның үшін, тиктокта, телеграмда базаң болу керек сенің. Болмаса, как минус 0-сің сен вообще так. Бірден көтеріп кететіндей жігіттер ол зат болмайды. Мен өзімді қанша уақытлардан бері әрекеттенемін. Соның үшін тани жігіттер. Біледі, мене деп жүргенізді бақалайды басқа ируқларымызда да. Бірден бес жігіттер ашқашын. Да, Левинфонан, ой. Левинфон что-то тұрып елмейді ғой. Қалай бұл кетті еуқлар ма? Мұна жалмауыз реклама және келді. Тағы бар ма лобби жігіттер? Тағы бар. Тағы қалейсіздер ма жігіттер? Тағы болсын ба? Тағы ма? Да, жігіттер, қарылбақ сыйла. Кет. Және ойнаймыз жігіттер. Арты. 3 команда бізде. 1 дуа, 2 сола. Stranger.
VG игрокі, әмде қарапайым қарекен игрокі жігіттер таңдап. Арто минус. Ал Рази қарапайым қарекен. Қарапайым қарекенге жігіттер бұл жерде 2, VG-ден 1. Разидан жігіттер 2 килл қазірде. 1-ге 2. Шамалы қолап жіберсең зор болар еді, брат. Мен яқ деп отқан жоқпын ғой, дракон. Сен маған телеграмға жаз, телеграм группа жаз. Сол жақта описаниеде ригба деген бар. Сол жақта твит қайтарамын саған. Жоқ қайтарамын. Көрейік сол жақта канал. Бір көрші мынандай істе деп айтамын, как-то минустарың болса. Сөйтіп үйренесің ғой. Қоламайма деген отқан жоқпын жігіттер. Именно қолау үшін отырыппын ғой. Басқадан контент мекерлеріміз шығу керек қой. Сез. Ливинг ходан 3 килл. VG Stranger. VG игрока 4 килл. Жігіттер әзірде бұл 2 игрок емес. 7 килл сәбіменен. Бірінші орында. Рази қарапайым қарекен игрока 2 килл мен екінші орында. Эксклюзив Еконай 0. Артодан 3 килл. Команда игрокламыз 3-ші орында. 4-ші орында. Мура мен Хэр игрока қарапайым қарекен игрока Ого Азиз как 1 килл. 5-ші орында Конами мен Акалико как 1 килл. Хасиннан 2 килл. 7-ші орында Джагада 0. 8-ші орында 0-0. Бека мен Ришта. Хиппалар 0. Закон Бекада 0. Умеда как Патасеймен 1 килл. Страх и Вильнотело игрока 12-ші орында ең ақырға. Қазірде жігіттер. VG игрока Stranger 4 килл. Ең жақсы игрок VG Stranger. Ең ақыры киллді алып командасын топ айналып берген. VG Stranger жігіттер. Топ боп кетті ғой. Жігітлеріміз. Кеттік пе? Және ма жігіттер? Көрінбейсің ғой.
Кеттік, Алишер шақыра бер мені. Да, жігіттер, уже тайын ғой біздің легендалар. Да, соло режимде. Все готов. Уже тасалдың да. Білеміз, уақыт болып қалды. Тоқта, баслама. Алишер, баслама. Братва кіріп қалсын, жаңа тип-топ. Кіріп тұға болды. Болды, енді. Жігіттер. Енді кім қалды, жігіттер? Кім бар, кім жоқ? Давай баслаймыз ба? Го. Жігіттер, сыртқа түскен болды да. Да, толзы игрок. Кайф, жігіттер, азет ойны. Соло. Джага, Аширович, Хиппо, Ливинг, Курама, Стрэнджер, Аура, братва, тип-топ. Маха и Дрома. Аскурям, жігіттер. Жігіттер, уже Аширович, братва, тип-топ бәрі бар бізде. Бізде соло. Танымыз. Ойында кәр жүрді ғой. Еще. Аура. Нейтро. Стрэнджер. Қайда файт болacak. Да, Стрэнджерден файт болacak. Бізді көре жақпыз. VG Стрэнджер. Бізде. Минус. Аура, королева, не болды? Эмерикс. Не тұра? Эмерикс жігіттер қоңыратларында азып басақ. Үлгі, бұлдай еді. Бос деп басаны ма? Ешқандайым. ДБС деген жинастырын алтымас. ДБС. Болды өнер ғой. Жігіттер ешқашан ридбадан басқан никте болмаған ма жігіттер? Жалғыз ғой ридба деген жігіттер. Минус. Жага.
таусылды ма братлобай? Жоқ, таусылмаған шығар жігіттер. Сіздер тағы ойнаймын десеңіздер, тағы болады жігіттер. Аз ғана қалды Джага. Деген қашып үлгерді. Хиппода кіріп келген. Хиппо. Салам алейкум деп шығып келді ға. Бос рибам еді неменде? Қорама ондай жоқ. Тағы ойнайық бұлақ, Жасур Ашировтан басқа ойнаймыз дегелер бар ма, жігіттер? Го қалпасыла. Да, жігіттер, қалпасыла. Ондай емес, именно ридба. Алдын ридбаның өзі болды, дегенмен ертеректе ол кезде. Почти. Ешкім білмесе керек оны. Ридбаны көп біледі. Жігіттер әзірді топ VG Stranger'дан. VG Euroka Stranger топа дейін жігіттер қазірде. Алдың ойынымызда топ именно осы игрокымызға тиісті осы командасына жігіттер. Братва тип-топ, братва игрокка әзірде 2 келме 2-ші орында. Хиппо 1 келме 3-ші орында алып кетті. Джага 0, Мерекси игрокка Нейтрон 1 кел, Курама 0, Аура 0, Аширович 0, Ливинхо 0 жігіттер. Да, көрдік. Бля, Хиппода, жігіттер ең көп келген игрок VG Stranger. Так, Хиппо ең жақсы игрок, последний кровь өзінің как топын алған. Топ екен көрсетілген VG Stranger болды. Бұрында 2 жыл бұрын ойнадың едік ядыңда болса Курама. Бос деген балалар десем ба? Именно мен бос ойнам білмеймін, ондай кланды естіппем жігіттер. Енді естірмін. Өйтіп өз естіріп аламан деп ойламақ қойын деп қояды дейді. Жеңіс деген бала бар еді. Білмеймін жігіттер, Кинг Қарлпақ деген еді. Никім ба? Кинг Қарлпақ, вәлкім. Бірақ менгі жігіттер қияррейді ба бұған. Және ме жігіттер? Тайымыз ба? Давай Странжерден басқа және. Бірақ қияррейді болып келген. Көрема.
Жігіттер баршаңызға рахмет жігіттер, қолдауларыңыз үшін жігіттер болды. Бүгінгі жетеді. Нормальный режиммен четкий қылып қалсақ, ертеңді. Да, ертеңге дейін жігіттер көріскенше. Баршаңызға рахмет қолдауларыңыз үшін душе. Құрметті жігіттер. Буткеп ашылмай ма болды ма енді? Бүгін четкий болды, бүгін алдыңғылардан да өзгеше. Ертеңде тоқтаусыз қылуға әрекет етемін жігіттер, осындай дәрежеге қолдап барсаңыздар. Біле, бірақ сені өткенде отырдым, мен ойнағым келмеген. Өзгеше радионы қылуға. Басы жақтан да, басы жақтан да стример әкелеміз, бірақ өзгерттер емес жігіттер. Өткенде өзің шақырдың ғой ондай ғой. Так. Ертеңге дейін жігіттер, қош сау болыңдар. Думал, сиятта жоқ. Баршаңызға Нормально рахмет. жотқа отырдым, бірақ